комиссарус. Өтіе күнінен көнді дағыттары, ұтықтығылауы жасылары, күрес бұл жағарчылары, ванна төгілгенді өтпәсілер. Бүгін ақсынны сүйбелес күні, Келмелемен саға селені дүнен, онара сейір дүнен самай қылғас күн тұрар. Өйінметтен ола күнмет құтыя қамытынан ұхан барыға. Ол кәнне хақа қапсағайыттан сағаламмет қоғыл тұсту бұтығары. Андайды арқағын алым қайтын чыпчалын табайар бұтығары. Олығы орбұт, улахан тұсту бұтығары. Олығы түнене Дмитрий Петрович Куаркин тарбаққа баттынар бастың итілләшілеріттен бейдештері. Советский Союз подым мастера, Советский Союз әдеттерін чемпионы. 1969 жылға андойду ачығы чемпионатының атырары, Тбилисидегі Народтарикадна турнир өрін көміс бір жора. 1969 жылғы Советский Союз чемпионатын то бейт доғыттаруды хуақ өрін көміс бір жора. 1906 жылға Болгария Қаскова қоратығары тұрлыбыт андойду ұчаттарын, ванна ұстудиянларын 900 фестивалігар әме бидді қайтарыта хуақ өрін көміспір жуара. Аны Польшаға тұрлыбыт социалисткай дойдулар олимпийскай әрелләдден Народтарикадна турнирдарын чемпионы Николай Семенович Захаров сыддық атығары республика шүйбе бір састырға дірі әдеттерін екі түхінші өтбік қыллақ төхілгетін сағылыр бұтын көңілләң. Бары біті олар ақатыр бүббіғі Николай Семенович Захаров сақатша 5 қонық ұнырат түгер ақсыны хүйтбе күнігер әттуан түйет сағын томташы толу өді. Кені түхінші тұғышыз түйеттен ағыз сылы ақсыны Хүйтбекініге тәрәбіді, 1969 жылы отайын 16 күнігер олықтың қомалтылықтық тұрабыды. Шүйітбе бір сағын туалбаққа ғадjan. Ол ехін хақырын хүйтбе бірдеріге дірі әдәддерін сүймәддемі қамандатыға кейредіхін сүймәддер бұйылғы түхілгеға барыда әттуан 2 кәлін хақа атчатығыр тұстар. Бұл хан түхілгені қылавыны хөджебі ғытынан халайын ғытыға Николай Семенович Захаров хақатча бейт дойдулаға амма тұстуғыз қолытын діләчіде, көғыл тұстуға Россия сподым мастера, бүтін Россията категория ходия Степан Искрябин, Главный секретарнын өлелеға Российской Федерации сподым мастера, бүтін Россията категория ходия Вячеслав Кирвашапкин. Білігін түхілгеға ақөберге бәлемнен әллері самай әлбәқ сүйітбе 2 ғыстустат бейхан сеттекелі ұяғын ақтара. Ванна бұқаберге бәлемнәләләр 61 киліға 10 бөғістустарығары барыллағын қапсығылар. Ақөберге ұғырылалары Арсын Кондратьев Чурапчы, Гелляри Сидоркевич Амма, Денис Испеденов, Ванна Владимир Майоров бәлемнәләләр. Бұқаберге ұғырылалар 61 килі яғын ақтар Айтал Громов Чурапчы, Виктор Яковлев Эджиген, Владимир Пенигин, Эдуард Попов бәлемнәләләр. Ақөбері халайын ұтары Хақы Республиканың спортивны сұстығы федерациятын толырачы директоры, Хақатчы бірейхені 2 түгінші ағысыллаты өлгетін сеттон 4 келіға өрін көміспірі жуара Россия сподым мастера Владимир Карпенко. Бұ көмері халайын ұтары Хақы Республиканың сподым мастера, Хақы Республиканың физика-культурағының спортқа өтелі әуліхеті Леонид Николаев. Ақөберге түйілгі тұтығар Россия сподым мастера, бүтін Россията категория ходия Виктория Барашкова, Бұқаберге түйілгі тұтығар Сақыр Республиканың сподым мастера Вячеслав Данилов. Ақөберге Арсын Кондратьев Чурапчы, Гелляри Сидоркевич Амма ұғырылалар бейхан сеттекейлі. Бұқаберге Айтал Громов Чурапчы, Виктор Яковлев Эджиген 61 киліліқтар тақылар.
Kahal monnuqtan töhülgə bastagından tağısta Nikolay Semyonovich Zakharov ammattan kalen ulu trener Dmitri Petrovich Kvarkinga şaşolubut çorapçı beğe Arsen Kondratyev. Kıyak monnuqtan ağırılları Nikolay Semyonovich Zakharov bir doydulağa amma beğe Gelyari Siderkevich. Gelyari Siderkevich diyen barabelagıt haqa Norwotun taptallağırı hıta Olga Petrovna Ojbanova kergene Gelyari Siderkevich ete. Enne kanan Olga Petrovna Ojbanova barısiti hileriger kergene muzikan Gelyari Siderkevich bobuta. Enne kanan kinatın sügeri siyendere Gelyari Siderkevich kıyak monnuqtan ağırıllar. Aka verge. Bu kaverge Aytal Gromov çorapçı Viktor Yakovlev Ejigen. Kahal monnuqtan haqatça atağattır bu tıstuk ve bu çorapçıtın ola Aytal Gromov. Ona bastık olimpiyska şampiyon müttürabit öskabit Ejigeni de Ejigene Viktor Yakovlev ağırıllar. Gelyari Siderkevich amma bihan settekiyle akaverge kıyak monnuqtan ağırıllağın. Viktor Yakovlev Ejigen bu kaverge kıyak monnuqtan ağırıllağın. Viktor Yakovlev Ejigen 6-11 kilo bu kaverge ağırıllar. Je Arsen Kondratyev çorapçı ondan mattan Gelyari Siderkevich tağısta. Gelyari Siderkevich epitim kudduk Olga Petrovna Ojbanova taptallaq ergene muzikan, bayanis amma çeşiddere ansambl Evesko soyustahıma taqqarıgar oluğur bututuk tabıllaq ehibit atın sügat siyenlere Gelyari Siderkevich kıyak monnuq amma. Bu kaberge kıyak monnuqtan ağırıllar Viktor Yakovlev Ejigen. Belemneneller Denis Sidorov, Vladimir Mayorov, akaberge. Bu kaberge belemneneller Vladimir Pinigin, Eduard Popov. Arsen Kondratyev çorapçı Gelyari Siderkevich amma. Akaberge bihan settekiyle bu yahına şüdbe İkkiler 16-11 kilaga bu kaberge 10 Ağustos çorapçıttan Aytal Gromov Ejigenten Viktor Yakovlev kapsıhallar. Akaberge aksan 5-0'ga çorapçı şuluta Arsen Kondratyev tuhatıgar kıhılmonluk. Ehil patçaga aksınyı hütbekünüger Nikolay Semyonovich Zakharov pakatça törevide 7-15 sahın ürülektik belyetekbit. Yakınan Respublika Arasya tahımnaq ulağın tühülge ıdılları bulanlanar. Bir hıldan hakatça 7-15 sahıgar. Bu yıl taatı depdirgetiger hakatça atahıda kora Vladimir Petrovich Androsov törevide 7-15 sılgara namut ulağın tühülge kapsay gıdılında. Kırayın hediste hakatça yubileyinde güdüldedin başta kıyınağı bolla çorapçı suluda Arsen Kondratyev bihan settekili yağın. Ağırındalla Denis İspetyenev çorapçı Vladimir Mayorov Sultan Eldar Ojbanov Oykun Stepanov bilemneneller. Bu
Avkaverge altın bir kiliyahan naqtarga çorapçıktan aytal guruamap ejigenten Viktor Yakovlev kapsıhıları gar. Haqatçanı kıtta bir klas göremet atahada goro haqanır otuttan bastaka heves koyuz Avrupa Andaydu Olimpisko şampiyona Arman Dimitriev bir doydulaga ejigene Viktor Yakovlev kayaner kıyakmonluktan ağız nulga. Avkaverge tağıstıları çorapçıktan Denis İspidyenep ontağıttan Vladimir Mayorov bir hansettekiyle sütbe 2-5. Eldar Uybanov, Uygun Stepanov bilemlenenler. Avkaverge bir hansettekiyle ıyahın naqtarga bolcağınınına ıras kıyın etişte kahalmanlıktan tostu bu çorapçı çoluğuta Denis İspidyenep bir hansettekiyle yahın. Ağrılallar Eldar Uybanov Jakuskay, Uygun Stepanov çorapçı, Alexander Bayin, Ruslan Merkuryev bilemlenenler. Kahalmanlıktan Avkaverge bir hansettekiyle Avkaverge tağıstılar Jakuskay'tan Eldar Uybanov, Vanna çorapçıktan Uygun Stepanov, bir hansettekiyle ıyahın naqtar, bu yahınga sütbe 2'ler. Kahalmanlıktan Olimpiskay ereller bilemli Rusili şeyvenler Eldar Uybanov, Kapsakayga Mongolia Narodny Respublikatın Prizora, Respublikolatların kıyılağa. Aziya olara ettis pativno oynuyorlarga akarın sübeddeme komandatın çileyene bola haccan. Kabit ırı turan alan ol oynuyordu vakka. Eldar Uybanov ettis oynuyorlarga kıttı vakka kalbıda. Bilgin Olimpiskeleller belemler usiri şayvenler. Kahalmonluk Jakuskay Avkaver. Utassaçıta çorapçı çuluğda Uygun Stepanov. Nikolay Semenovich Zakharov Haqatça bıyılgı gıdığınca hüddük kıhıllat ölgediler barıda hettonik gibi oskıttar. Iyahınlarından bastavıttan meştelespitler Haqı Respublika'dan ederlerge sümeddeme komandatıgar kandidatından kireller. Aytal Gromov çorapçı Viktor Yakovlev ejigen. Ejigen beğen arılan tağısta haqadı bu beğişleri tembidestere. Eveski soyuz Haqı Respublikanın spotun mastera. Haqı Respublikanın dönek trenere pedagogika nauka kandidata
Андойду ветеран мастерлерин чемпионы Николай Николаевич Рожин, Дмитрий Петрович Коркин атынан Сахал Республикасының государственный премиятын лауреаты. Айтал Громов, Виктор Яковлев, Чурапчы эжиген олаттыра ақсан 9 нулга күйек мұннықтан эжиген әджігені Виктор Яковлев тұхатығар қапсығы салғыдылар. Ол кемге ақ верге 1 нулга ақсанынан күйек мұннықтан Чурапчы бұқығы ойкын Степанов, олимпийскерлер білемні русилішетілләсі де Эльдар Ибановы көйені әрі. Александр Байын, Руслан Меркурьев білімненелер. Николай Семенович Захаров Пакача, улуу тренер Дмитрий Петрович Коркин тарпаққа баттанар олаттарыттан бейдештері. Олықтан олы сәтті балаңалан Дмитрий Петрович Коркинға ұлыған оқысуыны оңыр бұд. Ақыны мұғыр кепбет Пакача бараққан. Үйдбе бір сағын туалбаққа хаджан олықтан бар бұда. Отайын 16 күнігер 6-19 сыллаққа Төрден ағыз сыллаққа ақсынжы сүйітпе күнігер бүді. Хақатча бір егер ұтылла түйілгелерген қына түйінлерінен ұлған түйілге атақы бұттана. Рас көйін тішті әжігені Виктор Яковлев 6-11 келі ұяғын. Виктор Яковлев эжиген. Ағырылалар Владимир Пенегин, онна Эдуард Попов Чурапчы бөғістірі. Білімненелер 6-15 келіләқтері Буковертке. Семен Малгаров, Аслан Трофимов. Семен Малгаров, Аслан Трофимов 6-15 келіға Буковертке білімненің. Хақатча түйетері ғыл ұлғандық тұстан қайпы қоппы сетихилерін өстебей даған анылыққа. Тұғынчыда құшын алту әттағылаққа, Анжекидзе қораққа, Капқа сұйетігар әбескі сөйседеттерін чемпионы дүғатың бұда. Онтон Россия тұғытын сені спортсмендарын урожай обществотығын түйілгетігар Нальчикқа бастабыда. Онтон урожай общество кейін советігар сойуғығар қырсында дарғы чемпионна біда. Хақахері Öktebet bir hansılarımı tüyübüleyden Spatagiyadın çempiyona, Hakahirin çempiyona, Sibir onalarında Vostok zonatın Bulgarisizga korak kıtılıbı tüyülgetin çempiyona, Polşa Kaşalin koratıgarı Olimpiyaskelerden ulağan tüyülge çempiyona, Kuba Arasya Hakahirin çömeddeme kamandanın maçı ve köşüylerin kıyılağı. Altın asılga урожай спортивного общества кинсеметин чемпиона Яшкарала Коракка. Казахскай СССР хагас төлгетин чемпионы Нуркиян Абдираб Бирия Караканда Корат. Андой дыс чатырының студентларын 90 фестивалін өрін комиссаржора Болгария Каскова Корат. Окамга акверге көйін етішті көк мұнлықтан тұсты бұчырапты шылуыда ойгун Степанов бихансетекейлі ұяғын. Ағырылалар Александр Байын чурапчы, Руслан Меркурьев мегахаңалас. Кескил Семенов, Николай Акуловка білімнелелер.
Олоғын тияқсылығар 1969 жыллаққа Николай Захаров андойду ачығы чемпионатына атыра Тбилисияны Ротарикатына турнир үрінкі беспирижуара. Болгария Хударыстыватын Радняков коратығырытылыт Кириллаты Дима атығын Ротарикатына турнир чемпионы. Финалға Болгария аттаға ұстойка мейқабығы хүйтбе үш бейткақсанынан итағатиляқты қайбыды. Хевеско союзлахан жөнün чемпионатын туақтық бейт тоқыттыруыта хуақ өрінкі беспирижуара Минискай коракка. Уана самай бидәк тұстуыта чемпионна әді хақайрын профсоюзтарын төттіс патриянатығар бір яғын үйә таққаны хеттон төткейлі ұяғын нақтарға чемпион үттіғатын ұлбыда. Хеттон төткейліға екі яғын үйә таққан. Уанны те 69 жыл 26 күнігер ұлықтан қомылталақтық туарабыда. Николай Захаров турниргар кәлім андай тұтағымға таққы бұдылаған бұғыштар бүт бейіктен лебедеп, Леонид Спиденеп, Енекентиеп, Тимур Пештереп, Ариян Чутерин, Николай Акулапкап, Владимир Егоров, Максим Заващиков, братты Алексей Петр Капулаптар күттік бұғыштар тұстанлар чемпион біржуар үттіғатын ұлбыттыра. Негерен бөгөштер бүтүндүк тахымга таккалларыгын олгуут бут хакаатча бирие болар. Эхил аксынны сүйтбе күнүгер хакаатчы төрөбүдө хеттон 5 саахын хакынырота кен туттан туран белетеге. Кени олоктан батбыта 5 жылда астар хакаатча атымноллубат көмбүгүрүнгө дери хакатустуутун номогор кири хаджар. Бұ көберге 61 кілияғын ақтарға чорапчы олаттары Владимир Пенигин, Эдуард Попов қапсығалар. Оттан ау көберге биян сетті келіға чорапчыттан Александр Байын, онна неғаң аластан осколы еннәшіде тобыл нәхілегіттен түріттәк Урслан Меркурьев киселлер. Күйек мұнлықтан тұстар Ирслан Меркурьев ағайық қонуқтағы да таатта тепдіргетігер ұтылы бұд хақатчы олақ хама чуғаста барыға Владимир Андуросов түрәуіті хеттон 5 жылғаранан мұдылаған түйілге уалаттарға қапсай қапсалюты чемпионы болуды. Онна аспыт неделіға меған алас қытылды бұд. Қапсай федерациятын кубағары меған алас командатыттан кубаққа хайына болуды. Урслан Меркурьев білген кені үйәттен үләлі ғыджар. Владимир Андуросов бұйылғы түйілгетен қапсай қапсалюты чемпионы. Отас саатчыта чурапчола Александр Байыны 3-0 қақсанынан көйерер. Руслан Меркурьев. Бары білербі күддік Дмитрий Петрович Коркин хотору чурапчыға. Хақатча Ванна Андрос көстігілерін ұйтан. Олық тұспа күректегі күддіктері еребедегі. Әнекінен хақатчалақ Андрос дәбістенге мастерстволара үдден. Алпастарын чочуян улуу тустук бола үмміттері. Владимир Андуросов Советский Союз тыгатын ситы спортсменларын 3 төгілләқ чемпионы болуды. Оттан хақатча Советский Союз өрін көміс призиора Тбилисияны Ротарикатына турнир өрін көміс призиора болталабыды. Раз техническа кыйыны тисте бұйылғы Владимир Андуросов бірейін абсолюты чемпионы Урслан Меркурьев меғаңалас олуға тұмыл нәхілегі. Аңырылалар кескіл Семенов сондар Николай Акулапкап Жокускай, Жолус Петреп, Жолустан керекін білімнен әлләрі. Кескіл Семенов сонтаттан кығылмынлықтан таққары. Кенен ұтар күйек мұнлықтан таққаны әрі Николай Тарыскай ұлақан жоңы бұйылғы чемпионатығар бейхан сеттегілі яғыннақтарға отып 5 кейттен бошуаттақ 5 местен ұлан Жокускай командатыға надалақ ұшқолары бербіт Николай Акулапкап кейрер. Белемнен әлләре Жолус Петреп, Жолустан керекін.
Köndükörәчеләр Уйбан күчкин алтын тоғысыллаққыта харбыт онтан кәлін. Бұ бөғісті туақ бол бұттыру тұғынан сидерілен бет хақайрын тұстуқтары ден кенеге татыланар. Бұ манна Николай Семенович Захарап, кене таварыстар Арман Дмитриев, Гаврил Дмитриев, Владимир Андросов, тоқ бар амбастан бақлы үрімен саптан сағалан ол кені яки бұтылу тұстуқтар тұстарынан кеселләқті құрылла жар кәлен атылығы қытын сөп. Ақсана ағыяқ қалла. Хақайрын тұстуқтара ден. Уйбан күшкін алтын тоғысыллаға тахар бүккенігеден хетеріллен бербіде. Бұқа берге алтын бір келе яғыннақтарға қиын тішті онна халқы тұстар бірабылла сүрапты шылуыта Эдуард Попов. Түйілген ұрылалары 6-5 келе ұяғыннақтары. Семен Малгарап Жықускай, Аслан Трофимов Сонтар. Білімненелер Арсен Қалғайып, Киргелей Оғығап. Онтан бұқа берге ағуан 6 келеліқтар таққықтара. Ағуан 6 келеліқтар бұқа берге таққар күддік білімнен ғыджың. Ал кәмге қиыны тішті республика бұйыл құлақан жанын чемпионатығар башуаттақ бәйіс местіләқ Жокускай жоғыннаға Николай Оқылуапқа. Манна тағатын әттәққа республика кетігінші хүтбей шыллақ тарысқа береге чемпионата 96 күнігер 9 томтаддақ шұрапчыға ұйтылдыға. Аңырылалла жолыс бетіреп қаңалас, жолыстан керекін шұрапчы. Бәлемнелелер ақы берге сәттон келеләқтері. Кирилл Дорошкин Иннокентий Бабаранов. Бұқа берге бөғістер бөбөтің өбіттері, 6-15 келеләқтер, келлері 11-дер. Семен Малгарап Жокускай, Аслан Трофимов Сонтар қапсығалар. Ақсан түйет нолға хүнтар бұқы көк мұндықтан Аслан Трофимов тұғадығар. Кенені арылан кейрен оларыр Россия онына хақырын спордың мастера. Хақыр республикадан Николай Данилов. Семен Малгарап Жокускай, Аслан Трофимов Сонтар. Бұқа берге түйілгөті тұғар арбитр хүдия, үйәбіліттені Аял Николаев. Рас техническа кейіні тішті ұнтад бұғы Аслан Трофимов 6-15 келі ұяғын. Аңырылалар Арсен Қалғайып жұрапчы, Киргелей оғығап қаңалас. Бәлемненелер бұқа берге ағуын 6 келі ұяғын ақтары. Нұргүн Малышев, Василий Слепцов. Жолус Петров қаңалас, жолустан керекін чұрапчы бейхан сеттекеліға ақыверге қапсығалар. Бәлемненелер ақыверге әттон келеләқтері Кирилл Дорошкин Иннокентий Бабаранов. Оттан бұқа берге 6-15 келіға Арсен Қалғайып чұрапчы Киргелей ұғығап қаңалас қапсығалар. Нұргүн Малышев, Василий Слепцов бәлемненелері.
Николай Семенович Захаров Хакача. Улуу тиренер Дмитрий Петрович Коркин тарбаққа баттанар олаттарыттан бейдестере. Ау көберге қаңаластан түріттәк Жолус Петров 3-0 санынан жұрапчы ола Жолустан керекіні көйені әрі. Жолус Петровка Хевеско Союз спордың мастера Ақа Республикан төләк тренері Дмитрий Петрович Коркин атынан Ақа Херін Сударсына биреметін лауреата Прокопий Иванов үтөйхебетін тетті. Оттан Жолустан керекінгі Энекенти Пасельскай жұрапчы тренері үтөйхебетін тетті. Олу тренер Дмитрий Петрович Коркин оны кенуер нәсілерін тұхынан ұсыран кейінеға Энекенти Пасельскай улуу тренер Дмитрий Петрович Коркин уабарахын айбыда. Ау көберге шүйітбекке бұғышты биян сеттегейліға Жолус бөтіреп қаңылас, Жолустан керекін жұрапчыға сөйлерген ақсан 5-0-ға қығыл мұнық Жолус бөтіреп тұғадығар. Оттан бұл көберге әме қығыл мұнықтан тұстар жұрапчы ола арсын қалғайып тұғадығар. Көндеді ғоттар, әхеге хайын, аммаға жеженні, балықты, құсту барады әңгіт, аммаға кейттігіт тағаны Запаравка өттінен қаңас текке, ам бастықы түнніге үйелігі хуақ бір аллан тұрар, балаған жені көрек көт. Ол онна мемориаліне дуасқа халынан тұрар. Бұ жеға хақа атыр бұппеғығы Николай Семенович Захаров хақатша түрәбіт әдет. Әнеғынан әхіл Николай Захаров түрәбіті сәттуан 5 жылғар бұ жиені шөлігін түхереннер Джоннар оппарыта керекси көрінің күддік бәтті қажия құбылы туақтары дембет әрінәбіт. Амма кейлені хэн Запаравка кәнеттен бастығы жиені өйттен көрер болың. Онны мемориаліне дуасқала. Николай Семенович Захаров хақатшы түрәбіт өскәбіт жиедеді. Қапсығыны көйті, қаңылас бөқігі көйіға жолудда Жолус Петров бейхан сәттекелі ұяғын. Ау көберге бөқіштер бүппеден үлілер, хеттон келеләқтерін ұрылалар. Келілер 5 боланлар 3 медаліхін кейселер. Кирилл Дорошкин қаңылас, Энекенти Папаранов нүрба аңырылалар. Алексей Вензель, Кирилл Маддавуской бәлемнәләлер.
Hettuannar kilelehtä tustan pypytärinkä niiden tyhylgäga aakavergä ikkistään bihan sette kilelehtäri kapsihähtärä. Agis kystääri he kiiredgä. Hettuan kile ıyahan Kirill Doroshkin kangalas ine kenti paparanap nyorba takıstalar. Bu kaverge 6-5 kili yahannaktırga bastığı kıyıtın işte çorapçı çuluğuta arsın kalgayıp. Bu kaverge ağırlarlar ağıhuana 6 kili yahannaktır. Killer ühüye yaktırere. Bu kabar medal getik şembar hacallar oğanan bana kemiye kaka döngnök medal kılpağını umayara bildibe. Ağırlarlar nyorgun malı şaptatta bağlay hilip şep canı. Canca görep çorapçı hınyanar. Belemden eller emeye hamandık balı hınyaga süyüsüdbe beskili yahannaktırga nyorgun çukurup çakuskay mekayıl nestirap amma. Hettuan kile yahannaktırga 5-5 3 medalihin kişiler kaspitti kapsıhı kıyıga medal getiyedder. Kirill Doroshkin kangalas ine kenti paparanap nyorba. Beylerin kemleri gari hakkıtış tutu gari billilek boğaştırı tahattabut ulus olattıra. Kangalastan bastıkı kongul tustuga heveska uspodum mastera Zasim Uybanov. İkis master Ilya Kandrachev. Ühüs master Gennady Gerbinyov. Ottan yorbattan hakayritten ambastakından heveska uspodum master nüdükatın bıt Dmitri Maksimov Danilov. Ambastan Arasya altuahalla kaburon semedel bıt Pyotr Gavrilyev bolallar. Ol kemge ağuhan altta kili yahannaktırga tağattattan yorgun malışıp, жаңыттан бағалай helip siyap kapsıhallar. Bir kaybıt oluğu şöy medalge tikşen şöp. Ağıverge ıraskayın tişte қағалас beğe Kirill Doroshkin, onna şöy medalge taqqarıgarın bette kayıkayını etişte. Kirill Doroshkin қағалас oluğa setton kile ıyahın. Kirill Doroshkin köyde қағалас oluğa. Ağırlarlar Alexey Venzel öymöken Kirill Matovskoy çorapçı. Julus Prokopiev bergirgehan yanar. Belemneneller bir hansettekili yahannaktırga süyütbekki bolan haqalabıttırgar ağız küçteye kirerihen kapsıhıga. Büyütür adamap Yuri Vinokurap belemneneller. Haqatça bu yılgı tühülgetigen barıta Hettuan 2 Ağustus'tar. Bu kaverge ağuhan altta kili yahannaktır nörgummalı şaptatta. Vasily Silipsov жаңы kapsıha jallar.
Акаверге арбитр худия Жолустан Сипсеп. Төлге Алексей Вензел өймекөн Кирилл Мотовской чурапчы қапсығалар. Бұқаберге ағуан алты келе яғыннақтарға тааттаттан yorgun балышып, онна жаңыттан бағлай хеліп сеп қапсығыларғар бастығы түймәққаннеттен ақсан еккен олға қағыл мұннықтан таатта ола yorgun балышып тұғадығар. Келілер бұяғыңа үйе аяқтыр әрі, чурапчыттан жан жүгөріп пыннан олырыр. Алексей Вензел өймекөн Кирилл Мотовской чурапчы қапсығылара. Акаверге бара турар, әттуан келе яғыннақтар, бұяғынға бестер. Бары біті болылар хақатча бараққан 5 қонық ынырат түгері, әттон төт сағын өріләқтік білетен, бейорта бұтығар көлі әрі сәгәйі жақтағыда боллағады. Ақсынны үйтбе күнігер тұғынчыда құшыстерден ағысыллақы түрі өбіді. Оны бара 6-9 сыл отайын 16 күнігер үйтбе бір сағында толбаққа хаджан ұлықтан қомылтылақтық бар бұда. Эти отайын 16 күні. Білеген республика әдеттірігер қапсағайға Алексей Никифоров атынан ұлған түйілгітілер. Алексей Никифоров әме отайын 16 күнігер уға бұйджаммыда. Негінен көңіл тұстуға әдеттерге хақатша бірейі қапсағайға әдеттерге Алексей Никифоров бірейі республика тахымнағытылар болығына ол олаттар еккен отайын 16 күнігер олықтан бұлджаммыттара. Еккен уға. Биддестері тұғынша 969 сыллаққа, биддестері 2 тұғынша 15 сыллаққа. Ал кәмге бұқаберге ағуан алты келіға үйеяқ әрі бұқыстыстарығар амайынадалақ қайытын хетішті, ұтассачытын қайды, Тааттаталыта нёргону малышап, жан жөгөреп бергирге хынянна. Аңырылалар сүйбе 5 киле ыяхыннақтар, хүрбе бір хастырға дире олат эдердер, келлер эме үштер, қайуя хақача мөшін нәхмедәлі кәтәрі хыджалар, оғынан бара кеме хақаддауын нәхмедәлі тіксері білі бе. Қағыл мұннықтан таққаны әрі, Жаллақ жақускай қорат бұйыл 390 сағын толбып боллағына тоймады қапсағай ден республика бұйылғы қапсағайға төлгетін абсолютта чемпионы Нёргун Чекуруап. Хақатыр бұппеғі Россия оны сақар республиканы спортым мастера Николай Чекуруап уала Нёргун Чекуруап қағыл мұндықтан тағысты. Жақускай қорат бұйылғы төлгетін абсолютта чемпионы. Кеніне ұтары кейрер амматтан Михаил Нештерап. Қағаластан ойбан салдатап хынянар. Бәлемнәнәләр 6-1 килеләқтер ағыш күшті әйе кейретге. Николай Щеглов, приготовится Николаю Щеглову, Валерию Александрову.
Yakın dedekotlar kören kabehin. Bu kaberga kahılmanlıktan yorgun çakırıp dostlar. Hakatır bebeğe Nikolay çakırıp ola. 390 sahım bıyıl tolbut jolloq Jakuskay korat kapsakayga absolute şampiyona. Yorgun çakırıp oskoluyor neşide. Bu da saçıda mattan Mikhail Nesterov. Arbitr hoca Российской Федерации конкурсного спорта мастера Ануфрий Аржаков çorapçı. Belemlenenler bu köberge Nikolay Shekulov, Valeri Alexandrov. Al kemge Iras Техническая кыйынтыште çorapçı koşaşullah haccarı Kirill Maddavuskoy. Hep tonkile ıyahın. Jolus Prokopiev Berkirge hınyanna. Ağırlılar Samuel Baksüytbek gibi koşsağılavıt bir hansettekili yahınıgar ağız güçte hekilerin kapsıhıga. Pyotr Adamov Kangalas, Yuri Vinokurov Sontar, Arsen Kondratyev, German Guriev belemneneler. Biyahan settekilega hütbekki bola hağılavıttırıgar ağız güçte hekiler kapsıhı. Kangalastan Pyotr Adamov, ontaattan Yuri Vinokurov kapsıhallar. Ol kemge bu köberge süysüdbe beskilega üstler katıhıla kapsıhı bara durar. Aksan altta tükke 390 sağın tolbut jolloq Jakuskay bıyılgı tölgeden absolute şampiyona Yorgun Çakırov tuhatagar. Nikolay Zakharovich Çakırov ola. O da saçıda mattan Mikhail Nesterov. Uyban saldatap Kangalastan hınyan olurur. Ağabey halayan ıtalarır. Olimpiyskilerleri bilemler uçilişe etbetler olahede. Haqı Respublikanın sportun mastera 12 oğu amarağa gata sette ol 5 kız Valerian Inokentьевич Nestoroyev. Valerian Nestoroyev Girianan niga Mancharis Patriaratın ekitogolya şampiyona kapsakayga Haqı Respublikanın sportun mastera 12 oğu amarak agata ağabey halayachıda. Kören kabihin. Aksan sette tükke. Yorgun Çakırov tuhatagar. Keniyaka Российская Федерация, Орна Хақы Республикатын төнәк тренері, Советский Союз спортын мастера Уйбан Николаевич Сипсеп үтехебетін теддер. Братты Чакыровтары, Yorgun Çakırov'u, Nikolay Çakırov'u, ağalara, ehelere Zakhar Çakırov'u hanan kıbihин. Emi hamanlık ederken ualatları tustuğan bastan takıbıttara di. Ene kanan Yorgun Çakırov ağatın, ubayın, ehetin solun salgır bettəği boğaz Jakuskay'tan takkanararın üyere göre büt.
12 жастан төхілген үйріліқтіға хы болуға. Команда бірісті беделері тіренеддер. Төхілге күттар бары бұғыстары трибунаға тахаран олардар күтігар көтті әбіт төхілгені үйріліқтіға хы кәмігер. 12 жастан Николай Семенов Захаров Пақатша Республика Südbebisтерігеддері әдеддерін төхілгетін үйріліқтіға хыға. Әт 12 бұғыс күттары бұқа бары трибунаға таққан үйрілі ағылдыны көрі күтігерін рабыт. Ақсан Кайретиште Нёргоны Чокуроп Чокускай корат 390 сағын толбыт жоллох Чокускай был. Күтілгетін абсолютный чемпиона. Аңырылалар бұқа берге 10 бұғыс сағалабыт 61 келетігер ағыз күшті әе керекке. Николай Щеголов Чокускай, Валерий Александров Чокускай, Виктор Яковлев, Юлиан Васильев білімненелер. Алтон bir килаға ағыз күштея керекке Олимпийскер әлервелемнер училищайвернер Николай Щеголов қығылмынлықтан тағыста. Кені Россия кейін кората, герой корат Москваттан кәлін Жокускайға Олимпийскер әлервелемнер училищайвернер. Тойдейдіққа Николай Щеголов әбәләқ әхеті өлән ұлығыттан төріттәқтір. Некінан же Тустук бәдді болары Москва кората қалларан әбәләқ әхетін тойдытығар хақайырға кәлін Олимпийскер әлервелемнер училищайверні әддер Николай Щеголов қығылмынлық. Отас сатыда ме Жокуска жоғыннаға Валерий Александров. Алтон bir кілі яғын Виктор Яковлев, Юлиан Васильев білімнен әллер. Ол кәмге бөтір адамап қаңалас Юрий Винокуров сонтар Бехан сәтті келіға сүйітпекке бұғыстаны ағыз күшті әкерәгге ақсан балтыра минута қалбытын кәнеттен бірге. Хақығын төләқтіренедірі Прокопий Иванов, оны Николай Данилов, етілләшілерін арылан кейрен көбер күтігері олар. Қапсығыны көйді, қығыл мұндықтан қаңылас бұқыға Петр Адамов бейхан сәтті келіға ағышыя керен халғы тұстуға. Аңырылалар Арсен Кондратьев Чурапчы, Герман Гурьев Сонтар, Дамир Явловскай, Денис Испеденев білімненелер.
Ақсаны бұқа бергі 9 нолға қығылмұнлықтан тұстары Герой Корат Москваттан кәлін олимпийскелерлер білемне Русилища үйенна хыджары Николай Щеглов қығылмұнлық. Ақсан 9-2 болла. Эппетім күндік Николай Щеглов әбәләқ әхеті өлән ұлығыттан түріттәқтір. Ақыберге жүрапчыттан артсын Кондратьев, онтақтан ген Мангуриев, бейхан сетте келеға ағыс күйісте әкелеге қапсығылары. Бұқыберге ұрас техническа күйінетісті Герой Корат Москваттан кәлін Жокускай олимпийскелерлер білімні училище үйенер Николай Щеглов 61 келеға ағыс күйісте әкелді. Виктор Яковлев Эджиген, Юлиян Васильев Чурапчы ыңырылалар, Заир Анастатов, Артем Селепсов білімнәләләр. Ақыберге Арсен Кондратьев, Герман Гурьевка шөйлерігер ақсан түйетін олға, онтан бұғы көк мұндықтан Герман Гурьев тұғадығар. Россия оны хақайны спорттың мастера, хақайны төләқ тренері Николай Данилов бұғы хүгер көмілі тұрар. Бұқыберге 61 келеға ағыс күшті әкерегге. Эжиген әджігіне Виктор Яковлев, Чурапчы шулуыта Юлиян Васильев қапсығаларығар Ақсан Тебіштен. Арбитр Вячеслав Данилов. Haqatça bıyılgı tühülgetiger hep tuğun iki bir kostustlar. Bari bite bollar 5 konuk ınırat tüger haqatça
Hеттуон төт сахан толан бихотто бутугар үйрөкөтө хегея хыджактагаты. Оны бара хүдбе бир хахан толбакка хыджан. Буалаттар хастарыгар хыджан олоқтон комолтолоқтук туарабыда. Окунан баран кинесити хилере бахыр кайдар. Бир тоқоттаруда хуак андойду атчыгы чемпионатын атары Тбилисидеонор отрикадна турнир өрүн көмүспир жора. Эвеско суис чемпионатын өрүн көмүспир жора. Андойду учаттарын онну студенттарын 9 фестивалын өрүн көмүспир жора. Капсыгыны кайда Герман Гурьяп сонтар онна бихан сетте келе яхыннақтарға ағыс күшті әкерен салғы тұстар бұрабы ұлла. Аңырылалла чұрап тебе қостары Дамир Явловскай, Денис Испеденов, Ойкун Степанов, Ян Васильев білімнен әллер. Дамир Явловскай, Онна Денис Испеденов кәннеттен төхілгені өріләқтіға ғып олуға. Үтіктаваллах команда бір істемеделері тренерлері бұғыстар күтіні трибунаға тахаран олардар күтігар көдді. Оттан бұл көберге Виктор Яковлев, Юлиан Васильев қапсығыларын кәннеттен әме төхілгені өріләқтіға ғып олуға. Бары бұғыстары трибунаға кәлен олар күтігар көдді. Бұқаверге 6-11 келеға ағыз күштейе керегге бастықы түймек қаннеттен ақсан 5-0-ға әжіген Виктор Яковлев тұхатығары. Кене Советский Союз Хақыр Республикатын спортын мастера, Хақыр Республикатын төнәк тренері, Хақыр Республикатын Дмитрий Коркин атынан тоғдарыстына береметін лауреата, Перейскай наука кандидата, Антой ветеран мастердің чемпионы Николай Николаевич Рожин үтігібетін тетті. Ақывергі Дамир Явловскай, Денис Испеденов, Бұқывергі Виктор Яковлев, Юлиан Васильев қапсығыларын кәнеттен төхілгені өріліқтіға ғып болуға. Төхілгі күттілақтары бұқы бары ман бүдеккі ғыриян берігі де көдді әбіт. Ол күтігі олар олаттар бүдеккі кәлем берің. Білігін төхілгені өріліқтіға ғып болуға. Телевизия құсталларыға біріккі кехекөл олар қайдағыра болуға. Бәтті қалем берің, ол дек олар олаттар. Kapsığını kay.
Эдді кығалмыннықтан Дамир Явловскай чұрапчы. Оны бейхан сәтті келеға өйтбеккі бұғыштаны ағыш күштәйе кедді. Бұғыштар бүдекке ғарайды бұд. Николай Семенович Захаров Хакача. Улуу тренер Дмитрий Петрович Коркин тарбаққа баттанар олаттарыттан бейдештері. Сүйітбе бір сағын толбаққа хаджан олықтан қомалталақтық туаран білейін кинатығар республика дәддерін көңіл тұстуға түйілгеді ғылайы ұдылар. Сүйітбе бір сағын толбаққа хаджан әдеркен сақача улахан жоңға әвескі союз улахан түйілгелері қайылақтара призердері бол талабыда. Оғыттық Польша хударыстывытын кашалиын коратығары Сосинийскай дойдулары олимпийскер әлләдден улахан түйілгелергер бастабыда. Болгарияға улахан түйілгеға чемпион әбіде. Тбилисин Ротрикадна турнирігары улахан жоңға 2-5 ұлбыда. Әвескі союз чемпионатығар башуаттақ 2-5 ұлбыда. Аны әвескі союз әдеттерігер анжикидзе қораққа тиян капқа суетігер союз әдеттерін чемпионы бол талабыда. Еді барыда Хакача. Николай Семенович Захаров. Павел Павлович пенеген беге олимпийский чемпион бит самары хамай бағата туғатай детаққа кенеттені иппыттарығар. О арай. Біремені төніннерен Хакача 69 сыллағы дығыны ғыджар кемегер. Онна мен 16 сыллағы олимпийско не чемпионы болар ғыллар бар. Көссүйіп біте-біте болар. Қайда қапсығы болу біте болар. Оны тебебер ойулан көрі хатыбын әрі кем дағыны қайсы бат. История бардың кішті денеп біттәқ. Әнеғына жақчы. Ан дойду хамай бастың бұғы бұд бал пенегін бағын ата. Хакачаны күтті көн көсі өйді. Ол қайын толбаққа қалбыда. Қай іші өпа? Қай өбі дейін? Отағылық келіңі дейін? Еді қарты. Николай Семенович Захаров Хакача. Республика хүйтбебейдерген дiri әдеттерігер сүймәддәмі қамандаға сүймәддері улаған түйілгеға күтті қалбет сәттуан 2 бұғы әғаддәлі даққаллары Хақы Республиканы Стопативна Чувствуға Федерациятын толыраушы директоры Владимир Александрович Карпенко. Амбал оғын Николай Семенович Захаров Хакача атынан оғы Спативна сколысын директоры Дмитрий Петрович Нестроев. Күрәқтегі қылабына хожията Степан Михайлович Скрябин бағалысты. Николай Семенович Захаров Хакача Хақа херетер өттен біті 100 сыллақ. Жакускай қораттер өттен біті 390 сыллақ ұлған түйінгетін гәрі тылы беребіт. Хақы Республикатын Спативна Чувствуға Федерациятын толыраушы директоры Көңіл тұстуға Российская Федерация спорты мастера Хакача Республикада өлгеден 2 жағы сыллақ өрін көміспіржора Владимир Афанасьевич Карпенкоға. Владимир Александрович Карпенко. Өте күнінен уастығылақ бедерәнлер, тұстуны әңірәшілер, тренерлер, онна спортсменлер. Барығыдың бұл Николай Семенович Захаров Хакача сақа әрін көңіл тұстуға әдердерге сборны қаманытын сүймердер күріқтегі арылуытынан тестің ағардау. Онна бағыр әмәді барығыдығар кәлер ғылға жолу арғыны тоқ бар үшгөй мақтал. Көнді доғыттары Николай Захаров амматтан чұрапчыға сүйметтенен барғанынны аммаға Хақы Республиканы өлі әктіренері
etçilli bide. Ona barıt düneni hitihilak uspasmiyede. Okuttuk kini Respublika olatların üttügü yuga miyedir hetton hantımıdır üttügü oyan Respublika olatların kayılağı bobuda. Biligim min keten köröbün. Hakatça kuttuk aksız kılaş güven haccan miyedir 6-5 hetton hantımıdır üttügü kırayan birime uspasmayan badu diyen. Onu tahanan ammalar biligim voleybolga atırat bollaklarına Nikolay Semyonovich Zakharov emiye ammul oğunu oğlatların voleybolga süymedleme komandadın çiliyene ede. En yakınan biligin amma bastın üyernäçilere Vanna ıspasmayanlar üyenler Oğuz Pativnos kolata Nikolay Semyonovich Zakharov hakatça adın kelbennaktık süger. Enneden turantılı berevit hakatça adınan amma Oğuz Pativnos kolatın direktörü. Köngül tustuğa Rossiyska Federasyonu Sportun mastıra hakatça ikkidığın çehette hallaq tühülgeden boronsa prizora Dmitri Petrovich Nestroyevka. Öte günden vaxtavullah tustuğunu taptaçılar, trenerler, sportsmenler bu yürüylük bırahanlığından Nikolay Zakharov sakatça sırdık kereheger anamıt kürektehi arılıbıtınan bargıtın etiyetek istenlik amma uluğun jahaltatın atıttan Nikolay Zakharov sakatça atının Oğuz Sportivna Oskolatın ülhetlerin attırıttan tuz beyem apıttan etiyetek istenlik ağadel yapın bağırağın. Bu kürektehige eder sportsmanına bıt süymerdenen uzbordanan inniki kürektehilerge kınattanlar diyen ediyapın bağırağın. Onna bihige kinleri geten görüyor büt, inniki eller büt boğalar. Onna össü kırı sağıstağtustuklarga kolubur boğalar. Bağırı emete kinilerge öddük sitihileri jalla oluğu durubiyini bahı olur. Köndüde ottor Nikolay Semyonovich Zakharov hakatça. Hakırış bilgun tülek trenere, hakırış bilgun sportun mastera Nikolay Mikhailovich Davidovka erçillen ulu trener Dmitri Petrovich katiyen tüyetere hıl ulahan tühülge atakkan sitehilere olus bahar kaydar. Onu barangıttan ite kepsi olara bud. Ehil aksıncı sütte günügeri keni törevide hettuan 5 sahın verülektik belediyak bit. Ence diyen turan bu hakatça bir ehitten tostan üynen saydan takkıbıt biligin Rossiyska Federasyonu Sportun mastera Rossiyka çekiriyalla hojiya tühülge kalavına hojiyata Stepan Mikhailovich Iskryabenga tılı berevit. Bütün günden vastavullah представителler, trenerler. Bütün Respublikada tühülge örülaktik ağlığından Sudyeski korpusattan ağırlibin kağınlan. Kürektehibit ebedi o algı salganan barığa onna 4 jas teki finallar bit ağınıqtara. Kim bilimdağ, kim küstağ ol kaydın. Biligin hakatça pedestalga turarın sanatarı kudduk. Haka herini örgöyün ırıta nirgiyaga. Bu kabarı şeyyak bütüger turab bütüger köddehebit. Bari bite bollar hakatça paraksan 5 konuk ınırat tüger hettuan 4 sahın tomtoçu tuluqtaq ede. Tığınca 967 Kafkas uyata Anjikidza korak katiyen Heveska Soyuz edetlerin çempiyonun üttügatın olok 17 sahagar hıccan ılbıda. Kin ol tühülgega sütbe bir hastadıgan ıltustubutları erkini tüet sıl ağıvalatları kaytalan Heveska Soyuz edetleri kayılaq bolbuda. Jontanıla
Эвеско союз Россия тренердері хақатча қарақтарын қатан бұғал олығындықылақтен бары төмсер әтчілілерге ыңырар болалар еді. Doydubut kiyan Россия онна хақайры өргөйін ыргаларын кәндеттен түйілге әттони кікіттілағар онна түбіктәғі лағатеттен ғынялағыттан бұйс болан бұ түйілге нүкілі кәлбет күндікір açылары бәйтін ырғатының ағатталері Ариян Севенобоя. Tosunu tatlıcılar, sakatı sultan ederi tuğlar, takatçı biriciler, dinleyenler ol kaydı. Ayılgalın altıhan, dün bılır kızıllardan, gün otuttan küsülan, ekkincinin erçiyen, bastın kımız, çulu tuzluk, Bargıyı kınaptanan Yürü örekey argıstan Kimsi ayı bastıgen bol Bastın kövüz çuluzluk Kıl bargıyı kınaptanan Yürü örekey argıstan Kimsi ayı bastıgen bol Oloğa boğan dörün Bu jorxanın atlatan Bu köbörge tağızdın Koydun çeyin geliştin Bastın
böğüs çulutuzluk kılbar kıyı kınattanan Beri örekey argıstan Kirsi ayı bastı gel ol Bastın böğüs çulutuzluk kılbar kıyı kınattanan Beri örekey argıstan Kirsi ayı bastı gel ol Dereceler hakatça bu yönüyle tüvediler. Kelbet ıdırılar tuzduklar, yolcuklar. Kanya sakla sakacılıklar. Durumundun sakat tustuda. Tustukta pıtıkar uruy. Haykal, uruy. Haykal. Uruy, haykal, haykal. Saldı güder küreklerge Ana somuk beklerin Üccat jongu tortodugar Kıyı sulu hasamdadın Bastın göğüs çuluzluk Kıpar kıyı kınattanan Biri örekey argıstan Kirsi ayı bastı gel ol Bastın göğüs çuluzluk Kıpar kıyı kınattanan Biri örekey argıstan Kirsi ayı bastı gel ol Sakat tuzduk. Taptı kayın, ıdıktı kayın. Maktıl. Oğlattar bıtıgarı erkçimi emeri ötüyken nağrıhıt arayan sivenim oya. İki köverinen et 12 boğaz tustları haqatça birihini tühülgedin salgıbıt. A köverke Samuel Bakşütbekki boğaz sağlabıdıgarı bir hamsettekilega ağız küçteye girenin kapsıyanırlarları oykun ıstappanap çorapçı Yan Vasilyev Yorpa Vladislav Makarsov Uruslan Merkuryev bilemneneller. Bu kabirge on ağız boğuşta altın bir kilega emiye ağız küçteye girergen ırıllarları Zayir Anastadov Us Altan Artyom Selepsov çorapçı Alexey Sukharev Inokentyan Tuğanap bilemneneller. Akaberi halayan utara Akaris Milikodan Fisika Kultura on Sport Kudela kalau ada Akaris Milikodan Sportum Mastra Leonid Nikolaev Keniaka tablo Hojiatan Puhitunan Komelher Arasius Sportum Mastra Akaris Milikodan Puyulku Ulakan Jong Matuhil Katin Championa Araman Dimitriev Narwotikan Nato Niram Puyulku Championa Liep Pavlap Buka beri halayan utara Girianan juga mancaris patriar di kedua championa kapsa kaika sakalis bukan sportum master Valerian Nesturoyev. Arbiter akaber ke Julustan Sipsep. Buka beri ke Ayam Nikolaev arbiter. Akaber kata keselar curap certan Oykun Stapanap Nyorpatan Yan Vasilyev bir kaybet hüdbek kebağıştağ bihan settekilega ağız küçtağ her kiriga ortam bu kaberge on ağız bağıştağ altuan bir kilega usaldantan Zayir Anastadov curap certan Artyom Selepsov kiselleri Nikolay Nikolaevich Talskay birihiger Respublika bıyılgı Biddilen onna komandandan bastırıhın çempionata 90-6-7 saksız günderiger 9 tomtaddağ çırap çıgıtıldığa
Бұл антөһілге улуу тренері Дмитрий Петрович Коркин төрөбүдө 95 сылгары ананыга, онна хака херегер спортивна камсаһын сагаламмыда 100 сылгар ананыга. Рас техническа кыйыны Буковерге хетишті 61 килеға чурапчы шулута Артем Селепсоп 61 киле ыяғын. Аңырылалар Алексей Сухарев Жокускай, Энекентей Антонов чурапчы, Станислав Акакиев, Николай Жирков білімненелер. Акаберге кыһалмоннуктан Алексей Сухарев Жокускай кырыллар. Алексей Сухаревы арыллан таққан оларыр Арасиес подондар оттерикадна кластақ мастера Михаил Иванов. Акаберге раскайын теште күйоқмоннуктан юрбанюргуна Ян Васильев бехан сеттекеле ыяхын. Бехан сеттекеле яхынға хақатча бараққан, тұғынчыда құшыс алтуан сеттахыллаққан зікіза қораққа әвескі союз әдеддерін чемпионын өддігатын ылбыда. Аңырылалар Владислав Макарсов чурапчы, Руслан Меркурьев мегағалас, Николай Акуловкап, Анатолий Козлов білімненелер. Оттон Буковерге 61 киле ыяһыннақтар тусталлар. Николай Захаров хамай күннен тустубуты яһына 62 киле. Тбилисидәгән Ротрикадна турнирга биттәгән коттаруда хуак. Әвеске союз чемпионатыга биттәгән коттаруда хуак. Бачоттак 2 местене ылаттабыда. Дагестан народын бастак олимпийска чемпиона Загалап Абдулбеков кандидаттан. Ыяһын айы 2 бронза медаль ойнаныр. Акаберге чурапчыттан Владимир Макарсов меганаластан хақатча табарыға быйыл бары беті болар 75 сағын томтосчы толбут Владимир Петрович Андросов бірейін уалаттар абсолюта чемпионы быйылғы меганалас командасынан Қапсағай федерациятын куған қағайына Руслан Меркурьев көқмұнлықтан тұстар. Оттан Буковерге 61 килеға Алексей Сухарев Жокускай Иннокентий Антонов чурапчы қапсығалар.
Алекс. Aksan üst nulga kök monnuktан çurap çepe koha enekenti Anton Abduhadgar kal monnuk Alexey Sukhara panjanar keniha Arasius podonlar otorikatna klastaq mastera Arasiya ekkitogollaq birjora Haq Respublikasının tarıska birihiger ekkitığınca uan bir uan tüyasılladdaq üst togollaq şempiyene Respublikadır oturun behis patiyonu 10 yılın şempiyene Mikhail Eyyubbanov ütehebetin tedder. Ağaberge bihan settekilega ağız küçtehe girege çorapçıttan Vladislav Makarsov Meganlastan Uruslan Merkuryev kişilere baştaki töhmekannetten aksan bir nolga çorapçı şuluda Vladislav Makarsov kılmonluk tuhadıgar keniyehe trenere enekenti Paseliskay ütehebetin tedder. Ağaber arbiter hociyata Kongul tustuga Arasius podon mastera bütün Arasiyata kaçıla hojiya Victoria Barashkova çorapçılıhın arılaq nehlege Victoria Barashkova Aziya olara Narotrikadnağı Spativnonyu kayılağa Arasiya kıtgıtların kayılağa bütün Arasiyata turnir şempiyonu olan Arasius podon mastera İki köberinen hamel babboğuştuğa yahınlar, haqatça hoyus edediriger bastavut bihansettek ile yahıngar, ağ köberge bihanset hüdbekkiler. Otton bu köberge haqatça ulağın jonga aypattavut alton bir kili yahıngar oğanağıstar. Тыгынчы тоғыши шалтуан ағысыллаққа Қазақстан Республикатын Караканда коратығары Гастылы қорсын бұғыдың қатылан хевескі союз героя бобут летчик Нуркен Абдираб бірейгер Қазақстан Республикатын коңыл тұстуға ағаш чемпионата ұтылды бұды. Олонна хақайрын командата Араман Дмитриев, Вячеслав Карпов, Николай Захаров, Владимир Андросов чемпион өттігі атылын бұттыра. Оны команда тренері Уйбан Аянитов бейхансетті келе яғыннақтарға бошуаттақ өйішместені ұлбыда. Оны бары чемпионлерге барыларығар Құрыстал Салатницаннан нағырадыла бұттыра. Оттон Николай Захаров турнир чемпионат бастың бөхі болан ол Құрыстал Салатницаннан 2 түгілін нағырадылан бұдын бошуаттақ өйішместені ұлбыд тренері Уйбан Афанасьевич Аянитов кабелақтабитин бұқабады кетем баран тұтан оларар қатысқалара әлбәқ кенегелерге кетбіді. Негінен Николай Захаров тренердерігер үтесінаннақ болар еді. Күйені етешті қығыл бұндықтан Жокускай жоғыннаға
Алексей Сухарев. Аңырылалар Станислав Акакиев, Мегахангалас, Николай Жирков, Джакускай. Алексей Эрепин, Арсен Кононов, Белемненеллер. Кахал бондоктан Мегахангалас бақыға Станислав Акакиев тағыста 61 келі Бұкөберге. Кені ұзары Джакускайттан Николай Жирков таққанырар. Ақыберге 6 бидгақ санынан итағатилақ қайынытісті чұрапчы чулуыта Владислав Макарцов. Оны бияхан сетті кірияхан нақтарға ағыз күйісті әйекерен халқы тұстар бұрабы ұлла. Аңырылалар республика бұйылғы үйдбек қығыллағы Николай Тарыскай бірігіға чемпионатығар бошуаттақ 5 местеләқ Николай Ақуловкап Джакускай, онна Ирақ Аллайы құлығыттан Анатолий Козлов. Артур Дешковскай жолыс бөтіреп бәлемненелер. Көндеді ғоттар бұқыберге табылу хүдиетін бұғытынан кәлән үлелі олар Россиос подым мастера Республика бұйылғы ұлақан жоңы чемпионатын бейхан сеттекіліға чемпионы. Республиканы роттарын ақсыз спортивны ойныларын өрін көміс біржуара. Араман Дмитриев бұйылғы ротриканна турнирін көйілаға. Бұйыл Абакан Коракка Сергей Карамчаков бүтін Россията турнирін чемпионы Лев Павлов. Россия дәддерін екі тұғыллақ өрін көміс бейт тұғыллақ боруанса біржуара. Ағайық қонығынан Лев Павлов үттігі атын, республикалы анжаңы чемпионын үттігі атын көміскі, ондар командатыттан чұрапчыға тұста дейектәк. Республика бұйылғы чемпионата 95-6-7 сақсыз күндері кәрі ұлу тренер Дмитрий Петрович Коркин түрәбітті 15 сылғаранан чұрапчыға ұтылдыға. Бұқабер арбитр хүдиеті көңіл тұстыға Россия спортын мастера Ануфрей Аржаков чұрапчылуға. Ақсан бен нолға Джакускай бақыға көйек мұнлықтан Николай Жирков тұғатығар.
Қапсығыны көйді қағыл мұнлықтан Жокуска жоғыннаға республика бұйылғы чемпионатығар бәхіс местіләқ Николай Оқылопқа. Аңырылалар Артур Дешковскай чорапчы жолыс бөтіреп қаңалас. Алексей Максимов, Феликс Нестроев білімнен әлілер. Бихан сеттекиле, тыгынчы 906 хетта Аллахка чорапчыттан тейбит Николай Захаров Капказ уятыгар Анжикидзе коракка Хевеско союз эдердерин чемпионын үддүгатын ылан калбиде. Олы яханыгар бүгүн сүйдбек кеби гостустар. Чорапчыттан аттуу Дешковскай Каңанастан жолус бөтүрөп кийдилер. Кайбыт агыс ие кирен салгы кис тустуга. Оттон бұ көберге, 6-1 келелі ақтар, хақатша ұлаған жоңға хамай хейді хилемміт ұяғына 6-2 келі. Онтан кәлем баран, әвес Хақар Республикадан профсоюзтарын 6 спатығы яратығар хақатша. Иқы яғыны ұятаққан хеттон 4 келі яғын ақтарға чемпион әвіде. Олонно, Кым қайыққа ғыры елларынан хақатыд бүппіғі Хевеско союз подындар отрикаддан кластақ мастера Алексей Николаевич Атласовы 1 минуте 15 секунденнен расты ғуд бүтеді. Келін, хақатша сүйдбе бір сағын толбаққа хаджан олықтан туарабып боллағына кеніні күтті Оғыру бір әтчелігі хаджыбыт бірге тұсты бұтты қоттыра ақталарынан хақатшаны еллен кәмнәрігер әтчелігі кәмігер футболистар бұд жағалар әбідегі. Ам бастығынан 2 қаппытан хақатшаны әрбейден бәйлерін командалары ғылалар әбід. Оқыттық хақатша әргішчі хайдылағыз басмын. Ол нұтча ара сомуқтаттан таққыбыт ұлу омуқтар футболна командаларыгар хақатчаны бастығынан әрбейден бұд жағар боллақтарына жақчы бейік евіт әргішчі хайдылақ. Оттан ете білеген оғылар ұспатығыяларын, ұлған жонлар ұспатығыяларын тәңнен көребін. Кені сағығыр хүджан ақсыз класска метр 6-15 метр хеттон ханты метр үттігі кырайыр. Испасмиян хотчы көстібе құддық. Оттан волейбол тұғынан әтеде барылды бат. Аммал оғын волейболистара кыргыттарға әржонларға білеген республикен некі көнегер хүджат боллақтарына олонно олғуда урасылардан биддестері хақатша бараққан әбіт. Кені чурапчыға да кәлем баран волейболын бұрақпаққа хаджы бұд. Әнекінен еті чурапчы оғы спортивный школатын сағалатығар волейболистар командаларығар хақатша өрі тұрар қарсқата бар. Күйін хетішті Жокуска жағыннаға Николай Жирков Онна 6-1 келі ұяғын ақтарға ағыз күйістіғі егер кедді. Аңырылалла чурапчы бөғістері Алексей Ерепин Арсен Кононап. Білімнен әлілер Андрей Медловес, Эдуард Попов. Çorapçı olatlara Alexey Erepin Arsen Kononap gittiler.
Көңіл тұстуға республика дәддерін төхілгеті Николай Захаров атығарыдылар хақатчы атынан. Оттон қапсағайға республика дәддерін төхілгеті Алексей Никифоров кебәйі мастағын олын атынан ұдылар. Аны едойду айыл қабараққан көрер бұғылақ бүккі ұлу тұстук. Отайын 16 күнігері олықтан туарабыттыр әбіт. Биддестері 6-9 сыл отайын 16 күнігер, биддестері 2-15 сыл отайын 16 күнігер. Негінен үттік мега таңара олық таққан әрер олаттары олыс едер хастарығар алаттабыт отайын 16 күнігер. Аны едойду үттік мега таңара әтеттерер әбіт. Ойбануш нискай хұрыерынан уалаттар киеге хақатчалаққа шейден баран. Үріскі өтөлі кейрелерігер таққан бараларығар, ол боддарын анын калитканын хаппатақтарығар иеті батуырабыт. Бұл алаттар аны хаппаққа баддылады дей. Оны хақатчы төттір хүрен кәлен аны хаппыт, оны етін көссет, че ие, жоллоқтық олар орын дебіт. Оны ете қайдақ болың, түгімен аңырағын дебіт. Оны ете баран хуақ болуқтабыт. Ол оннық күттік меға таңыра әтеттерері біттен, еті өй хана бар. Бехан сәтті келеға шүйдбекке уалттан ағыз күйістәйі кері, алтуан бір келеға оңағыз спеғыстанеме ағыз күйістәйі кері. Хақатчы хамай атына аттап бұт күннен тұсты бұты яғынлары. Хақатчы турнирігар арас кәмнерге Виктор Лебедев, Леонид Спиденев, Иннокентиев, Тимур Пештерев, Ариян Тютерин, Николай Охлопков, Владимир Егоров, Максим Замашиков, братты Алексей Петр Капулоптар күттік. Андой тұтағымығар Европа чемпионаттырға тие хақына аттап бұт ұлған бұғыстыр тұсты бұттара, көй бұттара, қоп бұттара. Бұ көберге ақсан бастағы түйімеққанеттен екі нұлға қағыл мұннықтан Алексей Эрепин сүрапчы беғын тұғытығар. Күйек мұннық кәме сүрапчы ола алсын конына пынянар. Көберге бейхан сәттекелі яғаннақтарға түйетін ұлғақсанынан көйені тесті қаңылас бұғы Жолыс Петров, онна хүйтбік кебі қостен ағыз күйістегі егер кедді. Аңырылалар Алексей Максимов, ұс алдан Феликс Нестроев өймекі. Бәлемнен әллері көберге хеттон келі ұяғаннақтары. Жолыс Прокопиев, Кирилл Дорошкин. Алексей Максимов усалдан Феликс Нестроев өймекі. Ағайық қонығынан чұрапчы туанатығар. Ағатчы тұстық бәдді бобыт. Тойды тұғар республика. Көңіл тұстық атарысқа бейгер бейділен, оны команданнан бастырыхын төлгеді ұдылды. Команданнан бастағыңа самы әлбәқтік, уәттеді көл бастабыт, усалдан ұлығын Доғығы Алексей Максимов көберге қығылмынлықтан тұстар. Утассатыта аны едойдыға тымны районын атырар өймекі өнерелі Феликс Нестроев.
Çorapçı olattara Alexey Repin Arsen konanap tebiştenler aksan tüyöttüyekke. Kapsı hübütere 1 minüte hüdbe günde kalla. Nikolay Semyonovich Zakharov bırаттara Obайдарын атын аттатары улуу теренде Дмитрий Петрович Коркинге кален чурапчыга эчилли биттере. Ол онтан билеген аммалоһун бошотта гражданина Ойбан Хакаров Эвеско союз олаттырын чемпионы Европа эдеттерин өрүн көмүш призера болбуда. Оттан бир брата Броня Захаров Эвеско союз олаттырын кайылага болбуда. Нягынан хакача бураттара Ойбан уанна Броня Обайдарын куддук Эвеско союз олаттырын кайылактара болуталабыттара. Хакача тухунан бәттәхай кенигелери унтар боттоңуттан Владимир Николаевич Петров боддоң болуа жата. Жокускайттан журналист Ойбан Петрович Ушнискай, уанна амматтан тустуктаттан собус соғытағын Сақыр Республикатын үтеләк тұтачыта Эвеско союз боддың мастера Никан Ойбановыз бұрызғайып бәттәғай кенегелері тағаттабыттары хақатча тоғынан. Бұ көберге алтуан бір кілі ұяғыннақтарға 5 түйек қақсанынан қылпар көйені тешті, көйек мұндықтан тұстығыт арсын конанап жорапчылуға. 16-туан бір кіліға ағыз күйістіғі хегер кедді. Аңырылалары амма бәғі кәндігі ғылларға хақа олаттарға тұстуытын үддік жалға тағаттан арасче олаттарын көйелаға болы хаджыбыт. Онтан арасче олаттарын көйелаға болан аңдөді түхілгетігер пұчопқаны ламбарам бұ. Кавит ұры тұран алан аңдөді чемпионата ұтылды батығар күтті батақ. Амма бәғі Андрей Медловес тағысты кығылмынық. Кенеді ұтары жұрапчыттан Эдуард Попов тағысты. Андрей Медловес олық күтчігі сағыттан Паал педеген перехигер, ботуддар ойнуларыгар әлбәқтік аммана аттаппыт бұғыш. Кығыл мұннық. Онна күйек мұннықтан чорапчыттан Эдуард Попов. Арбитр Вячеслав Данилов, Жокускай. Көберге белемнен әллер сеттуан келеләқтер Жолус Прокопиев, Кирилл Дорошкин.
Ақыберге биян сеттекиліға хақатша Хоюс эдердерігер бастауыда яғыныға сүйдбеккебе қостен ағыз күйісті әкелерге ұғыс алдантан Алексей Максимов өймекөнтен Феликс Нестураяп қабаран қапсығылара деміктенері мүнүйдің ары қалыла 6-5 қақсанынан өймекөн өрелі Феликс Нестураяп қаяны әр. Ақсан 9-6-ға Кахалмондық Алексей Максимов ұсалдан тұхатар болла. Бұ көберге Ақсан 1-0-ға арасы олаттарын көйелаға амма бұғы Андрей Медловес тұхатығар. Кені қатиренері арасы өз бодында Ротерикадна кластақ мастера Гаврил Игнатьев үті хөбетін теддер. Тоғыз ағыз қақсанынан қыл бар көйені тесті ұғыс алдан бұғы Алексей Максимов. Тарыскай кубағын уәхеттері көл ұлбыт ұғыс алдан олуғын командатын бұғы. Аңырылалары әттуан келіға 3-5-тер Жолос Прокопиев Жокускай, Кирилл Дорошкин қаңалас ыңырылалар. Энекенти Бапаранап, Алексей Вензель білімненелер. Кахалмоннуктан Жолус Прокопиев Жокускай, оны қаңаластан Кирилл Дорошкин кедділер. Бұхеттон келіға 5 бұғыш. Тұғынчы 969 сыллаққа әвеско сойыс чемпионатығар 6-12 келіға өрін көміс медалі ұламбаран хақатча бараққан Жокускайғар әргіллен кәлін. Хақы республикатын профсоюзтарын 6 патриарытығары әттон 4 келі яғыннақтарға тұстан чемпионы дүғатынындыда. Әнеғынан бұл әттон келеліқтер кәме хақатча бір обалас бұққай бұл қоппыты яғына. Тұғынчы 969 сыллағы манчары бағылай 2 патриаратығар хақатча хойус кеккіс болан баран. Әргіллен кәлен баран манчарыс патриаратығар қапсығайға хұжияласпыды. Финаліне қапсығылары арбитр хұжия бұғытынан Николай Захаров хақатча қаста қапсығыны арбитр давыды. Қапсығыны қайды көк мұннықтан қаңалас бұғы Кирилл Дорошкин әттон келі ұяғын. Аңырылалары Иннокентий Бапаранов Нёртпа Алексей Вензель өймекөн бәргеге жұрапчыттан Кирилл Маддавуской хынянар. Бәлемденелері Ақыберге әттон 4 келі яғыннақтары Андрей Урымянцев, Михаил Павлов. Иннокентий Бапаранов Нёртпа Алексей Вензель өймекөн тағыстылар әттон келі яғын. Ол кәмге бір-бірге тәңақсаңа қылпар көйінтісті жұрапты жолуыта Эдуард Попов. 16-1 келіға 10 бұғыстаны ағыс егер күштәғігер кедді.
Ağırlılar ıstappan okulup kapçurapçı Yulian Girgoryev sontar. Belemneneller ağuhan altta kili yahınnaktarı bu kabirge. Yan Yegorap Nyorkun Malışep. Hekton kililах boqoster nyorbattani niketi baparanap öymököntan Alexey Benzel kişeller Dmitri Petrovich Korkin nyorba küstää waqta walattara Siman Boynavı Bahlay Polotnikovı Yuri Andreevı Sava Kirgelevi ana minanıngıran surapçı Oğuz Patinos kolatıgarı üyereten doydoların ahtatarı küstää boqoster bobuttara Okudduk bayıl Yuri Stepanov Andreev setton sahın örülähtik beliyetete. Sovetski Soyuz Россия aqayrınız podum mastera. Siman Boynap militsiya polkovniga bilgin Jokuskay korakka почетта хынялаңа олорор. Оттан Василий Плотников онна Дальний Восток федеральный округын икки чемпионы хава киргелеп, олоқтон эдде торабыттыра. Неканан Дмитрий Петрович Коркин нөрбу олаттарын гар иштің сыған нақтық. Чақчы, ақайрыға Самуэл бағап салютейтан тахат бұд өң бодда көк нөрба дейлерін күддік. Өріқыны яғынна олаттарын ұран әчейтіләвіде. Ол кәмге бұқа берге Чурапчыттан Стапан оқылуапқап, хунтаттан Юлиан Григорьев, алтуан бір келеға ағыз күшті әйе керерігін қапсығылары. Маңнайгы түйімәққа ақсан түйет нолға қығал мұнлықтан тұстар нүртбі бұғы енекетті бапаранап тұхатығар. Кенеға педагогической наука кандидата Народтырикадна катила ходия Андойды ветеран мастердары чемпионы Советский Союз сақайныз подым мастера Республика Народтырын ақсыз спатриятын қапсайғы абсолюта чемпионы Николай Николаевич Рожин үтеғі бәтін теддір. Букаверге ақсан түйет нолға көк мұнлықтан хунтат бұғы Юлиан Григорьев тұхатығар. Юлиан Григорьевка Алексей Некрасов Россия хақырын сподым мастера өтеғі бәтін тетті. Уанна Юлиан Григорьев оғаддағыттен тренері, хақырын төләқ тренері Николай Данилов пөбеледі.
Тоғыз нолгақ санынан етіғатейлақ қайыны тішті, нүрбон-нүргуна энекенті бапаранап, хеттон келе ұяғын. Бұяғынға бестірері Кирилл Маддабуской хынянар. Аңырылалар сеттон төт келе яғыннақтарға әмет үйеп бұғыш. Аңырылалар Андрей Оремянцев, Усалтан Михаил Павлов Чорапчы, Юлиан Сильвестров, Петр Кистамфонтов бәлемнәләләре. Ол кәмге алтта төккақ санынан кайыны тішті, сонтат бұқығы Юлиан Григорьев, 16-11 келіға 10 бұғыштан ағыз күйістәғі хегер кедді. Бұқа берген ұрылалары ағы 16 келіға үйе яқтыр, Ян Егорап Чорапчы, нүргім малы шаптатта ұрылалар, бағылай хеліпсеп жаңыттан хынянар, бәлемнәләләр сүйшүйд бәбес келеріияғыннақтары, ойбан салдатап, нүргін чүкіроп. Қағыл мұннықтан таққаны әрі Чорапчы сұлуыта Ян Егорап, кенін ұтары тааттаттан бастагергігі қайылақ нүргін малы шап. Бұ ағуған алта келіға үш бұғыш. Үйен медәлге тіксен бар қадялар, оқынан бара кемеға қадяғын медәл тіксені білді бәд. Ағы көберге төп бұғыштақ сеттон төт келіға. Хақатшы бараққан олығыр хамай бүтәхік бастабыды яғына. Хақы республикатын пропсоюстарын 6 спатығы ярадығар. Бұ яғынға таққан чемпион әбіді. Андрей Оремянцев Усалдан Михаил Павлов Чорапчы киселлер. Бейлерин кемнерігер түхілгеға хақатчаға бағайтара хыджыбыт Руслан Пелиев, Бағалай Казаков, Владимир Маркелов құддық бұғыстар әвескі сөз спортынлар оттары қадна кластақ мастандара, Европа чемпионлары андойды призиоттара болталабыттара. Келлер өрі ақталар еді. О хақы ола хақатча бар әбеті болылады. Әнекінен Руслан Пелиев, Василий Казаков, Владимир Маркелов, bu haqaçı kennetten kine xotra hacı bëgösteri. Европа андайду чемпиондары призиоттары болталабыттара. Оттон Дагестантан амбастак олимпийский чемпион Загалав Абдулбеков хақалары олгутун кайдак карыстабаты эреден этерете. Оремянцев Андрей Усалдан Павлов Михаил Чорапчы капсыгаллар хеттон төт келе.
Bu kadar gaksan tüyet nolga taatta bakı nörgün bağlı şaptı hatıgar. Keniyaka Nikolay Nikolaevich Orojunu tühebetin tiyedder. Otton a kadar gaksan bespitke usaldan bakı Andrei Ormen saptı hatıgar. Keniyaka Arasya hakirin ütelak trenere, Sovetski Soyuz podum mastera, Arasya kötükollak örün komis prizora, Sovetski Soyuz onna Amerika kolbahıqtағы штаттарын sümeddeme komandaların Maççavay köşülerin kayılağa Stepan Petrovich Sipsep ütehebetin tedder. Saqaatça bu yılgı tühülgetiger hettonik gibi qoskıtınna. Ağ köberge setton tüet, bu köberge 16 kiloluk kapsı hıcallar. Doktor A köberge bahalsta. Bu köberge ağın alttaki yahannaqtarga uçurap çıttan yan yegorap taattattan yorgun malışap kapsı hem bitellere 15 sekünde kalla. Hetten ulgaq sanınan taatta ola yorgun malışap itakatiylaqtı kıyan her. Kini bastıker girge жаңы beqoha Vasily Slepsov'u kaybıp olan biligin otassaçıtın kayda dağını hetton iki beqoştan am bastıgından haqatça bu yılgı dölgetin kıhıl kımış medalin katatçeske tiksiyağa. Kayını tişte onna hetton iki kihitten bastıgından şempiyonu dıgatın Allah taatta talı beqoha yorgun malışap. Yan Yegorap Vasily Slepsov'u kıtta örün kömüş medalihin tustuğa. Bu köber gaŋırıllarları 105 kilo yahınnaqtары. Oyban saldatap kaŋalas, Nörkün Çukurov Jakuskay, Mikhail Nesterov hınyanar, belemneneller 61 kiloga töt güçte kirerihin kapsahıga Nikolay Shekulov, Виктор Яковлев приготовится. Николай Щеглов, Виктор Яковлев приготовится ковер Б.
Ennekanam pastaki çempiyonu бар bolla, Nyorgun malışap, taatta, ağın altta gele yahınga. Töhülgəği rəxini yahınnaqları qanılastan oyban saldatap, Wanna bıyıl 390 sağın tolbut jolloq jekuskay korat. Walattar gapsaluta çempiyonu Nyorgun Nikolaevich Chekurov jekuskay tağıstılar. Nyorgun Chekurov bastaker girge Mikhail Nesterova kaybıta amma beqohun. Ottonu oyban saldatap sınyammıta. Toğustiyek qaqsanınan akıberge etaqetiyle kaynet işte Andrei Oremyansap us aldan oluha. Bıyahınga tüyetter. Ejekana qaspiddi qapsı qandık medalge tiyetterge huolu ahıga. Ağırılalları eme bıyahınga Yulian Silvestrap megahanglas Piotr Kristanfontap çorapçı heddon tüyetkile. Belemneneller bir hansette kilelekleri. Piotr Adamov German Guryev. Kıyınet işte. Wanna 200 kehinden hakatça birihin bıyılgı dölgetin şempiyonu dıgatınılla. Çekuskay korat olatların bıyıl kapsaluta şempiyonu Nyorgun Chekurov. Çekuskay korat. Oyban saldatap Mikhail Nesterova kıtta ürün kömüş medali bılcahıga. Kıyınet işte kıhalmonluktan mançar bahalay sütbe biris patriyadan kapsay kolatlar şempiyonu Yulian Silvestrap megahanala soluha. İki köverinen tüet güçtəği hekirlerin kapsıhıları yıtıllalları. A köverge sütbek gibi koştan behansettekiyle Piotr Adamov kangalas German Guryev sontar ağırlalları. Damir Yavlovskay, Yan Vasilyev belemneneller. Bu kaber galtuan bir kilaga uanağız boğuştan Nikolay Shekulov Jakuskay Olimpiyaskereller belemne Rusilişe Viktor Yakovlev Ejigen kirelleri Artyom Silipsov, Alexey Sukharev belemneneller. Piotr Adamov kangalas German Guryev sontar ağırlallar. Piotr Adamov kangalas German Guryev sontar bihansettekilega akıberge tustallar kıybıt tüet ihe kirega. Emiye hetinlik balahınyaga bu köberge altuan bir kilega Jakuskaytan Nikolay Shekulov ejigenten Viktor Yakovlev kapsahallar. Nikolay Shekulov Arasya kiin kurata Geroi kurat Moskva'tan kelen Jakuskaydaga Olimpiyaskereller belemne Rusilişe yönder. Ebelek ehete ölen oluhuttan törüttəxtər. Nekenen öbügülerin doydudu ekelen tustuğa verenler Moskva ola Nikolay Shekulov kıhalmanlık. Onunla ecigene Viktor Yakovlev bastaki Olimpiska şampiyonmet doydudu. Roman Dimitriev, Nikolay Zakharov hakasça bir klas görenmetleri. Çorapçıga Lutriyener Dimitri Petrovich Korkin'e çilli bitleri.
Ikki tığınca hüdbe sılga haqaatça töröbüte hettuan 5 sıla. Onu kıtta Araman Dimitriyev ubaya Gavril Mikhailovich Dimitriyev. Hevesko Soyuz ikki tığılla şempiyona emiye töröbüte hettuan 5 sılın boluğa. Ikki tığınca hüdbe sılga. Ikki tığınca hüdbe sılga ulu tirene Dmitri Petrovich Korkin toğuan 5 saha. Nikolay Nikolaevich Volkov emiye юбилейда хыла. Максим Николаевич Сибиряков emiye юбилейда хыла. Ақсан 5-0-га эжигән бұға Виктор Яковлев тұғадығар. Күйек мұнлық. Николай Оружин өтеғі бәтін іштер. Николай Щегловка ақырыш бөлігітін Дмитрий Петрович Коркин атынан государственный премиятын лауреата Эвеско Союз потом мастер өті Россияғын төләқ тренері Степан Петрович Сипсе бүті өбетін тетті. Ау көберге ақсан жәңке әттен олға қағалас ола Петр Адамов Онтан бөғі Герман Гурьевы көйені әр. Бөтір хемені біз ұйпан оп. Әвескі Союз сәбілінақ көштерін чемпионы. Әвескі Союз трудовые резервы обществотын көйілаға. Сибир оны Дальний Восток зонатын чемпионы. Роман Коркин атынан тұтасына береме лауреата Прокопий Семенович ұйпан оп үте хөбетін тетті. Петр Адамовка. Бұқа бері Вячеслав Данилов қалайыны толырыр. Аспыт сайын Владивосток қораққа народтыры кадыларынағы әттіс спортивного нүйетілді бұда. Олонна хақайрын қапсаға жыттыра 6 яғыңа тиен тұстан 5 күхіл көміш бір бұрынсы медалі хақайрын команда тігірі қалбыттыра. Ол команда начальниға онда тренері Вячеслав Иванович Данилов бұқа бері халайыны толырыр. Азия олары әтті спортивный ойнуларға 5 күхіл көміш бір бұрынсы медалі қалбыт қапсаға жыттар командаларын начальниға. Тығынчыда ұшы салты әтті ғыллаққа, арнжыкидзі қораққа Әвеско Союз әдеттерін чемпионы бұд тақатча бараққан тұсты бұд бейхан сеттекілі яғылығар төт күшті әкелерін қапсығы ақы берге. Тақатча ұлған жоңы күннен тұсты бұд 6-12 келі яғына болығына 6-11 келіға 10-9 бе төт күшті әкелерін кейсі бұқы берге бара тұрар. Тақатча турнира Аммағы тұлдар әддіғіне бастығы түйімәқтерге, күрәқтәхилерге массына тұрар әді. Бір массына қағайынан Арасиус бұдындар оттырықырна кластақ мастыра Александр Петицин бобыда меға қаңаластан. 2 жүгілі массына қағайынан жұрапчыттан Тимур Пештереп болбыда. Енегінен сақатча турнирыттан массыналамыды олаттары Александр Петицин, онына Тимур Пештереп болалар. Александр Петицин ағайық қонуқтағыда мәғаңала сүймәддемі командадыттан қапсағай федерациятын кубығын қағайына болла. Сетте бес қақсанынан қыл батқайын тішті хақатча
кылаһынныга бастык олимпийска чемпиона Роман Дмитриев битайдулага эжигене Виктор Яковлев онна онагыс бөгөстөн төт күчтәге китте. Акыберге әмия хетинник балаһыняга кыйыны тиште каңлас бөгөһө Петр Адамов хүтбекке бөгөстөн төт игер китте. Аңырыллар Акыберге Дамир Явловскай чурапчы, Ян Васильев Нёрба, Владислав Макарсов, Николай Клопка белемненеллер. Букаберге таққаллар Артем Селепсов чурапчы, Алексей Сухарев Жакускай. Bir kayıbıt, hebeleyin qotan taqqabıt ejigem böqöhö, Viktor Yakovlev kıtta finalga taqqarihin qapsığı. Ottan Damir Yavlovskay, Yan Vasilyev kıyılağa qаңалас böqöhö, Pyotr Adamov kıtta finalga taqqarihin qapsığı. Haqaçça gündən tustubutu yaxınlara iki köbörünən bola turar. Oyu sedederiger uhetteliğen bastavut bihansette gili yaxına. Evesko soyuzlaqanlarıgarı ulaqan canıgar künnəbit. Südbe bir sahıgar sitispit. 6-12 gili yaxına. Bu köbörge. Ras kıyınıtıştı. Ona kısbıqıştın altın bir kilağa töt küçtəq ehe gitti. Qalmınlıqtan çırapçı şuluğudan Artyom Silipsov. Ona Viktor Yakovlev kıtta finalga taqqarihin qapsığı. Ağırlarlar emeye töt küçtəq ehe girek qapsığı Nikolay Zhirkov Jakuskay Arsen Kononap çırapçı. Eduard Popov, Yulian Girgoryev bilimleneller. Акыберге Дамир Явловскай чурапчы Ян Васильев Нюрбака сөйлерге рақсан бастығы түймәккәнеттен түйетіккеге қағыл мұннықтан чурапчы шылуыта Дамир Явловскай тухатығар.
Дамир Ябловскайга ағата Россия оны сақалыс беконус потом мастера Михаил Ябловскай үтехебетін теддер. ويهتر كلام ويهتر كيندي كبار كيندي كندني كيندي الجهد لا تستوي ده كله انت Букаверге ақсан ағыс нолга күйек мұнлықтан тұстап жүрап жібіғі Арсен конан апты хатығар. Ағыс ақсанға Кайга жолурун көддөрөн кайыны тиште, журапчы шулута Дамир Ябловскай. Уанна қаңлас ола Петр Адамовыгытта финалга таққарehen қапсығы. Владислав Макарсов журапчы Николай Клопкап Жокускай ыңырылалар. Жолус бөтіреп Алексей Максимов бәлемненелер. Ағыс ақсаңа Дамир Ябловскай кайыны тиште. Hüdbek gibi koştan tüyet güçte hekirege çorapçıttan Vladisław Makartsov
Жакускайттан республикалық анжанугар быйыл бәхес местелек Николай Акулов капсыгаллар. Ол кәмге рас техническа кайынтышты шурапчы шулута артсын конанап, онна 61 киліға түйет күшті әйе кидді. Эдуард Попов шурапчы Юлиан Григорьев сұнтарыңырылалар, bir көйбіт темелен қоппыт артсын конаны вақытта финалға таққарығын қапсығы. Бәлемненелер 65 килілік бұғыштары Николай Испеденов, Аслан Трофимов Бұқыберге. Николай Испеденов Анабыр, Аслан Трофимов Сұнтар Бұқыберге бәлемненің 65 килігі. Чорапчыттан Владислав Макарсов, Жакускайттан Николай Акулов капсыгаллар. Кайбыт түйдбек куалтан түйет күйістәе кире. Николай Акулов күйек мұндық әппетім көддік республика быйыл кулақан жоңы чемпионатығар бәхіс местіләк боруан саны бұл жағын бәхіс катаққы бұда. Хақатча быйыл күтігілгетігер ұяғын айы ikkili боруан сәмедәл бар. Ақыберге бихан сеттекілі яхынға. Хақатча ойу седеддергер бастабыды яхыныға сүйітбекке бөғыстын, түйет күйісті әйәкерге жұрапсыттан Владислав Макарсов, Жакускайттан Николай Акулов көпкі сөйлерігер ақсан бір нолға Жакускай жоғыннаға республика быйыл лахан жоңа бәхіс мәсіләқ Николай Акулов көпкі мұндық тұхадығар. Кені қатиренері Хақын төләқ тренері Хақы Республикатын Дмитрий Коркинатынан хударсына береміз лауреата Прокопий Семерович Уйбонов үтігі бәтін тетті. Иккі түхінші үйтбеккі спативна хултымығынан Хақы Республикатын физика-культураны спорт салатығар Дмитрий Коркинатынан хударсына береміз лауреатынан Аркадий Михайлович Алексеев болла. Аркадий Михайлович Алексеев Хақахиригар урожай общества председателінен үлелі сылларығар манчары бағылай спатриянатын республика әлбәқ өттік тахымна құдақтайыларын терейені бұд. Чепсек атлетикаға республика сүйітбәттеді көлі чемпионы копионы бұрағыға әрекуатта біліңгі дейіні тұрар Москва корат сетті көріңгі Семуборияға чемпионы Аркадий Михайлович Алексеев Хақы Республикатын физика-культуралы спорт салатығары Коркин атынан біреметін лауреата бұйылғы. Хақы әрін народны аттыға.
Haqa Республикатын культуран дүлі. Ләғілі әйті Haqa Республикатын Комсомолын биреметен лауреата Аркадий Михайлович Алексеев Горькин биреметен лауреата болды. Bu keberge aksan beşikkige kahılmınlıktan tuştar suntar bakıhı Yulian Grigoriev tuhatıgar. Keni Россия haqadın spodum masterdara Alexey Nekrasov, Nikolay Danilov tühebelerin tedeller. Ras köyünütüşte, Vanna hütbek gibi koştan köt güçlüğe gitti. Respublika bu yıl kullanıcı nukat behis mesleği Jakuska cahunnağa Nikolay Oklopkap. Anırılallar jolus götürüp kanılas Alexey Maksimov usaldan bir kaybıt Nikolay Oklopkap'ı kıtta finalga dakkarihin kapsığı. Belemneler hetton kililekter akıberge. Kirill Maddavskoy, Kirill Doroshkin. Kahılmanlıktan kanılastan julus götürüp, kökmünlükten usaldantan Alexey Maksimov. Akıberge beyan settekiyle kanılastan julus götürüp, usaldantan Alexey Maksimov kiseller bir kaybıt Jakuska cahunnağa Nikolay Oklopkap'ı kıtta finalga dakkarihin kapsığı. Belemneler Kirill Maddavskoy, Kirill Doroshkin. Bu keberge aksan settehetteğe kahılmanlıktan Eduard Popov çorapçı bakıhı kendike bağlı bıtınan çorpayanı her etteğe kapsıhı bütere 30 sekünde kallı.
Hette qaqsaanga kıyıga yolurun köddüren kıyın etişte çurapçı beqoha Eduard Popov. Onlar sığın konana vakıtta finalga daqqadehin qapsığı. Аңырыллаллары 6-5 килоға 11 болан хағалабыттырға төт күйістәғі хәкері қапсығыға Николай Испедденап анабыр, Аслан Трофимов сонтар, Испедден сопырғанап Василий Григорьев білімненелер. Николай Испедденап анабыр, Аслан Трофимов сонтар, 6-5 килоға 11 боғыстан төт күйістәғі хәкерен қапсығы. Ол кәмге ақыберге үйтбекке боғыстан төт хәкеретге қаңыластан жолыс бөтіреп, ұзалдаттан Алексей Максимов қапсығыларға рақсан, бастығы түймәққанеттен 2 нолға қағылмыннықтан қаңылас боғы жолыс бөтіреп тұғадығары. Қотыдай тұқығуына анабыры аттаға Николай Испедденеп, онна хунтартан Аслан Трофимов, 6-5 килі. Хақатшы бойы яғына 6-5 килі. Finalistleri bir haram vardı. Действие красный. Ekki köberinen haqatça baraqқан тұстыбыды яғынлары. A köberge bir han sette kile.
Анжикиза корак калту хәтта Аллаһка хәвескә союз эдәддәргә бастабыды ягына. Сүтбеккә богостан төт күстә кирәггә. Кытаны капсыгы бара турар. Сетте төк каксанынан этегәтейләк кайны тиште. Ванна Hüdbekke boğaştanı bihan settekilaga tüet küste gitti, qanlas boğaha jolus betürü. Nikolay Akolovka vakıtta finalga taqqarihin qapsığı. Ağırlılar setton kelelektere Akaberge. Kirill Maddavoskoy çorapçı, Kirill Doroshkin qanlas. Jolus Prokopiev, inekenti paparanap belemneneller, bıyahınga 5 boğaş kisel. Otton Bukaberge Hakacha Hamay Boya Yahana Alton Beskilaga 11 bola haqalabıttırıgar anabıttan Nikolay Spedyenep puntatan Aslan Trofimov köşehülerigar Aksan Tüet Nolga Qotudoy Duqohuna anabıra attaga Nikolay Spedyenep tuhadıgar. Kirilllar kediler, Kirill Maddavoskoy çorapçı, Kirill Doroshkin qangalas. Doktor Bahalısta Bukaberge Nikolay Spedyenep anabır Aslan Trofimov sontar köşehüleriga Aksan Tüet Tüekke. Bukaberge qatıhıla qapsığı Aksan 5-5'ke 30 sekünde kaldı.
Аксан түйет долга кыхыл монноқтан тустар Кирилл Мордовской тухатыгар чурапчы бөғөһө. Энекенти поселиска үтөһө батен тиеддер. Күйак моннука хаңалас бөғөһө Кирилл Дорошкин кенеха арасес подон роттер кадна кластак мастера. Хаган ротуттан маңнайгыннан ан тойду байынны сулус балақтарын чемпионы Павел Капитонов үтөһө бетен тиетте. Апсыгыны кайда оны түйет күшті китті, хонтад бұғы Аслан Трофимов. Ағырылалар іспедден Сапронов Жакускай Василий Григорьев білі. Білімненелер Арсын Қалғайып, Игорь Матвеев. Finalistleri bu haram baran 30 minütelek toxtabıl boluğa. Enjaganan komanda bir istividilere tirenetler boğuştur. Bu komtalağı hıccın finalistleri bu haram baran 30 minütelek toxtabıl boluğa. Uan nyolgaq sanınan itagatelaak kayanetişte bülü boğuhu Vasily Grigoryev, uanna Aslan Trofimov vakıtta finalga taqqarehen kapsığı 65 kilaga. Ağırlılar Arsen Kalgayev çorapçı, Igor Matveyev nam. Belemlenelleri Ağuhan alttakilaga örün kömüş medali bulcahıga Vasily Silepsov, Yan Yegorov. Arsen Kalgayev çorapçı kıhılmınlık 65 kile, Igor Matveyev namuluha. Kıyaq mınlık 65 kile. Igor Matveyev namuluha 65 kile kıyaq mınlık ağırırlar. Igor Matveyev, Arsen Kalgayev çorapçı, Igor Matveyev nam. Bir kaybıta Jakuskay ola Damir Shevelyev vakıtta finalga taqqarehen kapsığı. Ol kemge Akıverge kayanetişte Kirill Mordovskoy çorapçı. Hetton kiriyahın bıyahınga 5'ter. Ağırlalla Jolos Prokopyev Jakuskay inekenti paparanap nyorba. Alexey Venzel öymöken bergirgahan yanna. Belemneneller Akıverge setton 4 kile ıyahın aktarı. Andrei Uremyantsov, Yulian Silvestrov. Arsen Kalgayev çorapçı, Igor Matveyev nam. 65 kilelekter. Kaybıtı Jakuskay'tan Damir Shevelyev. Finalga taqqarehen kapsıharı ketehen olurur. Vasily Silepsov, Yan Yegorov, Ağuhan alttakilaga Bukaberge belemnenin.
Kapsığını kayda nyorbanyorguna enekenti babaranap hetton kile ıyahın. Alexey Venzel bergirge hınyanna. Ağırılallar setton tüet kile yahın aktarga tüyep olanlar kiyseller. Andrei Uremyansap usaldan Yulian Silvestrap mega hangalas ağırılallar. Mikhail Pavlov bötür kistan fontap bilemneneller. Andrei Uremyansap usaldan Wanna mancara südbe biris patriarton kapsayga şümpiyene Yulian Silvestrap mega hangalas ağırılallar. Kahalmonnoktan Andrei Uremyansap, köyakmonnoktan Yulian Silvestrap setton tötkile yahın. Hakatça 69 yıllıkka hevesko huyuska ikkismesten lambaran gelen ihan tustubut Haka Respublikatun Propsoyustaran altis patriaratagat bastavada yahana. Bu keberge Arsen kalgayap çorapçı Igor Matveyep nam 3 minütelek bastağı töhmekannetten aksan bir nolga engseli koşatuttan nam doğa Igor Matveyep dohatagar. Heddon töt kilaga töt boğuş. Eynekanam para medalgetik sembara hajallar. Usaldantan Andrei Uremyansap, megahanlastan Yulian Silvestrap. Arsen kalgayap çorapçı Igor Matveyep nam köşehülega bir kaybıdı Jakutskaytan Damir Shevelyov finalga takkadehen kapsıhıga ketehen olurur. Ve hangi belokka finalga takkadehen Aslan Trofimov suntar Vasily Grigoriev bülü kişiyahtere. Belemnenellere ağuhon alttakilaga Vasily Silipsov, Yan Yegorov.
Ақыберге бастығы 3 минутелік түйімәққаннеттен ақсан түйет нолға 2-тігінші хүтбе бір ғылға ғорнай бәйдегістәғады тұлбыт манчары бағылай шүтбе бір іспатығы ярытын қапсағайғы олаттарға бастабыт Юлиан Сильвестр әпмеға қаңалас тұғатығар күйақ мұннық. Қағыл мұнныққа ұсалтантан Андрей Урымянса пынянар. Окемге бұқыбергі күйені тешті күйек мұннықтан намбығы Игорь Матвеев. Онна Дамир Шевелева күтті финалға таққарығын қапсығы 6-15 келі ұяғын. Бұқыбергі ғырылалар ағы 16 келі ұяғын ақтары. Василий Селепсов жаңы, Ян Егоров Чурапчы. Бәлемнен әлілер Михаил Нестеров, Ойбан Солдатов. Ағы 16 келі яғыннақтарға жаңыттан Василий Селепсов қығылмынық, Чурапчыттан Ян Егоров кедділер, көй бұт үрін көміс призер, қоттар бұт бұрғынса призер болуға. Бұй ағынға таатта талыта нүргін малышып, болаттар еккендерін қайталан чемпионнан олырыр. Әнекінен Василий Селепсов, Ян Егоров үрін көміс медалі бұл жағалар. Қоттар бұт бұрғынса некетеға. Әмия хоннық балағыдняға Михаил Нестеров, Ойбан Солдатов білімнен әлләрі, сүйіс-сүйбе бескіліға. Ян Егоров ити бұрағытынан түйет балылла. Ақсан түйет нолға Чурапчы ола Ян Егоров туғадығар. Кығыл мұннықтан бір қаян бәдді бағылай хеліпсеп. Көберге 5-3 қақсарынан көйін тішті, манчары бағалай шүрбе бір іспатығы яратын чемпионы Юлиан Сильвестр әпмеға қаңалы сұлуға. Ағырылалла Чурапчы бөғістірі Михаил Павлов, Петр Кистафонтов, әттуан төт келі бөғістірі. Бәлемнелерлер бейхан сетті келіға үйдбекке бөғістін финалғы таққырейін қапсағыға Петр Адамов, Дамир Явловскай. Петр Адамов, Дамир Явловскай финалға таққырған қапсығыға білімненің.
Ағуан алта келе яғыннақтарға өрін көміс медәлі бұл жағыға чурапчы ола ян егорап күйек мұннықтан бір қаян бәдді Василий Слепцову түйетін ұлғақ санынан көйені әр бұй ағыңы чемпион үдігі атын бік қолы көйбіт таатты ола нөргін малы шап ұлла. Алексей Некрасов Россия хақының спортын мастера Кахал мұнныққа Василий Слепцовқа өте хөбетін теддер. Михаил Павлов чорапчы, Петр Кистафонтов чорапчы ғырылалар. Михаил Павлов көйбіт. Петр Адамов қаңылас, Дамир Явловский чорапчы. Бейхан сетті кейліға үйдбекке бұғыштан финалға таққарыған қапсығы. Хеттон келе яғыннақтары 30 минутеләқ тоқты бұл кәнеттен тұсты вақтары. Бейхан сетті келеләқтар финалға таққары ең қапсығыларын кәнеттен тоқты бұл болуға. Петр Адамов қаңылас, Дамир Явловский чурапчы, үйдбекке бұғыштан финалға таққарыған қапсығылары. Көйбіт қығыл көміс медәлі, қоттар бұт бұрғынса медәлі бұл жағықтары. Бештек қақсанынан қыл барқайыны тішті. Онна ағуан алта келе яғыннақтарға өрін көміс медәлі кәтәтческәтігісті. Жүрапчы бұқығы Ян Егоров, Василий Слепцов, Верқаянскай бұқығы Боруанса медәлі кәтеға. Бұй ағыңа нүргім малы шаптатта чемпионаты. 125 келе яғыннақтарға өрін көміс медәлі бұл жағы керелілер Михаил Нестеров амма ойбан солдатап қаңылас. Бұй ағыңа Жакускай бұйылғы абсолюта чемпионы Нөргін Чекуров чемпионнан олырыр.
Belemneneller altон bir келеға финалга тақырыған қапсыға Виктор Яковлев, Артем Селепсов. Рас техническа кыйынтышты. Оны сүйіс сүрбе бескілі яғыннақтарға түхілге өрін көміс медалін кәтеға, хақатча бейт дойтулаға аммы бәқі мәқайыл нештеріп. Ойбан салдатып, бұрғанса медалі кәтеға чөмпүйі бұяғыңа нөргін чүкіріп. Алтон bir келеға онағыз бөғістен финалға тақырған қапсыған Виктор Яковлев әжіген Артем Селепсов чорапчы. Артсын конанап Эдуард Попов белемненеллер. Виктор Яковлев кахалмоннок. Хақатча қылағанныға бастық олимпийска чемпионмет Араман Дмитриев бидойдулаға әжігені Виктор Яковлев кахалмоннок. Оны шурапчы шулута Артем Селепсов. Bir кайбыт онағас күйттен финалға таққыға. İkki köberinen haqatça künnen tustubudu yaxınlarıgar finalga taqırıhan qapsığı. A köberge süydbük kebe qoştan, Piotr Adamov qanılas, Damir Yavlovskay çorapçı kişeller. Bu köberge 61 kilaga onağız kehitten Viktor Yakovlev ejigen Artyom Селепсов çorapçı. Üst nulgaq sarlanan kıyını tişte. Onu süydbek gibi qoştan finalga tağısta qanılas böğü Piotr Adamov. Damir Yavlovskay bronza medalihin kişiyağı. Ağırılalları əmə finalga taqqarıhin qapsıға Nikolay Yakulovkop Jakuskay jolus betürüyüp qanılas. Kahалмоннуктан республикул анжанугар быйылгы төхүлгеге бәһис местелек Жакускайтан Николай Клопкап, оны қаңаластан жолус бөтүрөп. Bir кайбыт қаңалас бөкөһө Петр Адамов кытта чемпионы дугатын болжаһы. Николай Клопкап жолус бөтүрөп капсыгыларын кенеттен акыберге мүнүтаң шасаңаддак токтобул билдирилди.
Рас техническая кыйынтышты Николай Окуловкап, оны бихан сеттекілі яханнақтарға хүйтбәхеттекейттен финалға тағысты. Бүйетірі дама бұқытта қығыл көміш медалі бұл жағы. Қапсығыны көйді Артем Слепцов чұрапчы, оны 61 келіға онағыз кейттен финалға тағысты. Аслан Трофимов сонтар Василий Григорьев білі 65 келіға финалға таққарихын Ақыберге ағырылығыд. Аслан Трофимов сонтар Василий Григорьев білі 65 келіға финалға таққарихын Ақыберге ағырылығыд 11 боғыштын. Бұқаберге тағыстылары Арсен Конанап чурапчы, Эдуард Конан Попов чурапчы. Bir kay bıdeme çorapçı beqoha Артем Слепцов кетehen olurur. Enegenen qandık bağırıp balığın yağa bıyahınga qahıl kömüş, örün kömüş medal çorapçılır bolla. Bastıkı finalist Артем Слепцов çorapçı. Anı bilgileme çorapçı olatları tağıstılar. 65 kiloga Aslan Trofimov sontar, Vasiliy Grigoryev bülü. Ақыберге ғырылығыд 11 боғыштан финалға таққарихын кейсі. Aslan Trofimov сонтар, Vasiliy Grigoryev bülü. Ақыберге 65 келеләхті тағысылар, хақатша бойы яғына, манны 11 болан хағалабыттыра. Онта аттан Аслан Трофимов біліттен Василий Григорьев финалға таққарихын қапсығылары. Арбитр Виктория Барашкова, Россия спордың мастера. Оттан Бұқаберге 61 келеға Арсен Конанап, Эдуард Попов чорапчы олаттыры кейселер. Кайбыт финалға таққары, онда бейт ойдулақтара Артем Слепцов оқытта қығыл көміс медалі бұл жағыға. Женя, Николаев, оны көтті. Оргуйыстар білі өріскітіліттен Аслан Трофимов сонтар, Василий Григорьев білі. Финалға тақариян қапсығылары Ақыберге бара тұрар 65 келіға. Маңнайгы 3 мүнделәқ түйімек қаннеттен ақсан бейін олға, қағыл мұндықтан тұстары Арсен Конанап түрап чебеғын тұғатығар Бұқаберге. Бұ, онағыш беғыштан финалға таққарайын қапсығы 61 келіға. Күйек мұндыққа Эдуард Попов қынжанар.
Ибинде. Дамир Шевелев, Игорь Матвеев, Букаберге белемнәнең. Дамир Шевелев, Жокускай, Игорь Матвеев нам Букаберге белемнәнең 65 килога финалга тақырыһын капсыгыга. Акыбер гақсан 1-0-га Хунтад бөгөһө Аслан Трофимов тухатыгар. Василий Григорьев бүлү күйек мұндыққа ханянар. Кене қара сеус подоннар оттары кадна кластақ мастера, Россия кетігілләқ призиора, андойду уалаттарын онда дәддәріні кетігілләқ призиора. Республика үш түгілләқ чемпионы Михаил Ойбунов өте хүбетін дәддер. Букаберге 61 килога финалга тақырыһын капсыһыга чурапчы олаттара. Артсын кононап Эдуард Поповка сөйлерігер балтыра минута қалбытын кәнеттен Ақсаник кеккеге күйек мұнлықтан Эдуард Попов чот баяны әрі. Дамир Шевелев, Жокускай, Игорь Матвеев нам Букаберге белемнәнең. Mana dahar, mana görüyor matak. Үш икки ақсанынан қылпар кайырдышты. Онна 65 килога 11 кейттен финалға тағысты. Хунтад бұғы Аслан Трофимов.
А көберге отып мүнүтелек тоқтабыл. А көберге тоқтабыл отып мүнүтелек. Тоғыз түйек қақсанынан көйені тешті Эдуард Конанап чурапчы. Онағыз кейттен финалға таққан Артем Слепцовы күтті қығыл көмес медалі бұл жағы. Бұ көберге аңырылалар Дамир Шевелев, Жокускай, Игорь Матвеев, Нам. 6-5 киліға финалға таққарығын қапсығы. Кахал моннуктан Жокускайтан Дамир Шевелев, күйек моннуктан Намтан Игорь Матвеев. Бұяғыңа 11 бола хағалабыттыра. Кайбыт Аслан Трофимовтен сунтар бөкөһүн кытта кахал көмес медалі бұл жағы. Qottор бұт бронза медаліхін тұсты. Бұ қапсығыған еттен часаң аддақ тоқты бұл болуға. Төхілгені Ақарыс бүлігідің физика культурағыны спорт көтелі ағылы Леонид Романович Николаев Палайар. Төхілгі оттатуғар Российский Федерация спортын мастера Ануфрий Аржакоп. Николай Семенович Захаров Пакатча. Барабит боллар 5 конук ынрат түгер хеттон тет сағын білетектағыды. Рас кайын тішті. Онна 6-5 киліға финалға тағыста әңселі қоча тұттан намбіғі Игорь Матвеев. Онна Аслан Трофимов күтті қығыл көмес медалі бұл жағы. Дамир Шевелев бронза медаліхін салғы тұсты. 30 минутелі тоқта бұл білдірілер.
Ayal kentik Stat Kentucky bir de oraya böyle kapsayı kimin boyuna Familiyetine der bulakını onsuz da razısı o en. Şort kahini de nul altta bir sette diyecekler onu уже biliyekler. Kıhla kıtların hep bir de kıyın hep bilirler hep. Atak o Nikulayap kıydı diyecekler onu altta nulga da nul altta da kakar razısı. O da körbekü duraran Nikulayap kıydı diyecekler Nikulayap bilir bunlar. Nikulayap kıydı diyecekler. Hem bunu körbekü duraran Şort kahini diyeceklerine nul altta diyecekler de onu tayıktar. Ola da kaydır kıyı bilirdi. Kadar mikrofon kapadı bu kumbaydı. Ben o akustikayım barta var. Akustikada vokzal değildir makamı. Mana. Kuam kiyken istimette. Ne bu? Hırgatlar yine bile better. Akustikada bu hangi? Ya bu akustik. Ha? Etti mi akustik? Çırıkçıya gösterdik kadına. Ya halka beto mata şey. Yani beto var. Çırıkçı bu da
atı. Beyler kendine diye. Kiri bersak ko tu biasa je bab dur. Populuğun Sofrot. ana oskulun bir de bir bulokta. Ya bir de bize de bunun neyim olacak da. Sofrot. Asas klas gibi bir de gideyen barbar buldu. Böyle bir kanına, kanına var bir tarik. Yürüyor böyle. Oğlum ilk de var. Sadece buradan olur. Bastak bir suya tutar inanma. Bu yaptı bu. Eskisken hayanlı beyen götürüp tabii. Beyaz rokta gisiyordu. Kapsagay diyen hamay tulu oldu. Ha kapsagay orada. Kapsagay diyen hamay ispahan ol bastak bir suya tutar hani. Kapsagayı ona oksuğunu kenara kopar. Onu ulukan var mı bir çarkalaktır. Ona hatta da sakta var. Günleri de kötü ettiler. Bana hatta bir çarkalar Giderdi de o yüksüler kendini doğması baktı. Üste madde yaran. Değiller diye de ulan da bir çakandan. Evet, bir çakan dedi. Ulan bir çakan. Ara ulan da. Boksörskeydi. O boksörskeydi. O şöyle nasıl? Yeminle dövdür gidiyor. Gideriz de manlık gider de manlık var. Diye topa şıklı tartıldı. Onun için yüksek yerin kadar tıkılmışlar. Kuduru var mı? Bir de burası yüksek kuduru karıştı. Kuduru kısa. Kuduru da maydı. Manı kadar tıkılmışlar. So, topu o da sonra. Onun bir de Bu hübbe de basite görme. Bisa dilihat. Baik sih. Ya olur ki. Kita kadar Olur ki. Kora değil ne abi? Ulan orada. Kredide badak da. Otak olur. Bunlar kavga olur. Kelime bir kelime olan. Onu sırlar. Kelime hep kelime olur. Yakında var. Maya var mı manna var? İşte ne? Bunun var gında. Bu da bir yakın gene var. Ben tekrar sana. Cübüs ginde. Kaman da bu yeni. Değil mi öyle mi? Dollar cübüs ka korktu burası olur. Kabla. Allah subhanahu ya. Kümme kita dostuna var. Kümme kita jarasına var. Ini işi var dedi sofra. Ne diye iki de banyak kadar. Kangas var. Kita var. Bunu kangas var. Kesana kadar. Bizim var dekat sini masaya acaba. Kes. Sofra askıda. İki de Müslüman Müslüman idi. Kümme kita masuk aja lah. Kita kangas lah. Dese kangas. Kuan. Şimdi
bize de. Barı karam bu. Hepsi ne yapacak yani? Onu böyle diyeceğim. Bize niye kalak duyuyor sever? O bir de devde. Dikkat et koruma devde. O vakit tabat. İyi yok kayıp ne diyor diye meşledi. Bütün de tarih. Onun da ayağı hükümde kaldı. Şimdi tire tatlar mı? Tire tatlar. Dünya unut yetti orasında ne yapılıyor? Ötürü kursu çöğdür valla. Kaç yakına kadar teben üten anyan görmüş çöğdür. Diyordur dedi. Benim anlık arkasından ayak yerine. Ay kadın da kastı var. Hadi bir de iki yapıtı olan Ali bir istedim doğru esnaftık. Ondan sonra bir o tarafı kolları taksam bana talık köbertör soğan takip. Allah'sızdan ha. Hileri soğan. Manne hile bana takip tarafı onunla bu da yok.
больной буквалары бынданып туттар. Больной подбеден. Анно манна берген. Граматиди. Ол бириттен икки тух муниципаллар. Перерифте билидер статьон. Кира кура хасыр. Makasları en interview bitirdi. Belki olur mu? Kıra bir de daha deli vakti mi? Interview da mutlu. İlibattan zamanında İlibattan mutlaka kefterler baktı. Siz o var. İlibattan bu yüzüne. Николай Семенович Захаров хакатча атыгары Хак Республикатын сүйтбе бейтеригендери эдеддерин түхүлгетин салгы ытабыт. Быйылгул хан түхүлгеге барыта хеттоник кеби костугунна. Билигин акыберге белемненелер сеттон килелехтер төддүсер кирге. Алексей Вензель өймөкөн Кирилл Дорошкин каңалас ыңырыллалар. Кирилл Мотовуской, Жолус Прокопьев белемненелер. Бу каберге хеттон төт киле ыяхыннахтарга Андрей Урмянцев усалдан Петр Кистамфонтап чорапчы ыңырыллаларыгар Петр Кистамфонтап оғылы бұ дәбет эннекынан Андрей Урмянцев бұхакайын етихер ыңырыллалар Михаил Павлов чорапчы Юлиан Сильвестров мега хаңалас. Табылуағыл әлер олаттар бәт түргеннек үләлі хегетігер кәлі кетігер ыңырабыд. Акыбер халайын ұтар Валериян Нестороев манчары бағылай спатығы аратын еккеті көллақ гейрені анныға чемпионы қапсағайға хақырын спордың мастера. Бұкабер халайын ұтар Хак Республикатын физика-культуралы спорт күтеләғі лөхеті Леонид Николаев. Акыберге кіштәнің ұрылалар Алексей Вензель өймекөн Кирилл Дорошкин қаңалас.
Акаберге арбитр хожия жолустан сипсеп. Букаберге арбитр хожия Вячеслав Данилов. Аңырыллары Михаил Павлов чорапчы Юлиан Сильвестр әпмеге хаңалас. Хеттон төткелі аяғын нақтырға. Букаберге бәлемнәлілер 61 келіға финалға таққы бөғаштарға хабырыйтар бұд олаттары барыллағын қапсығыларығары. Владимир Пенигин чорапчы Андрей Медловес амма бәлемнәлілер. Владимир Пенигин чорапчы Андрей Медловес амма Букаберге бәлемнәнің 61 келіға. Күйек мұндықтаның аралар Юлиан Сильвестр әпмеге хаңалас ұлуға. Сеттон келе яғаннақтарға төп медальге бестер. Өймекөнтан Алексей Вензель, қаңыластан Кирилл Дорошкин қапсығалар. Михаил Павлов чорапчы Юлиан Сильвестр әпмеге хаңалас қапсығалар. Букаберге бәлемнәлілер 61 келіға Владимир Пенигин, Андрей Медловес. Бастықы 3 мүзеләқті хүмәққаннеттен ақсан бейін нолға, күйек мұннықтан тұстар қаңылас бұғы Кирилл Дорошкин туғатығар. Кенеға хақын ұрытыттан аммаңдайғыннан андойды баяны құлыспалақтарын чемпионы Россия призиора, Россия сподындар оттары кадына кластақ мастера Павел Капитонов өте бетін теддер. Алексей Вензель өймекөн, Кирилл Дорошкин қаңалас. Хеттон келіға төп медальге 5 болан тұсталдар.
Ақсан түйетіккеге қағыл мұннықтан тұстары Михаил Павлов чорапчы туғадығар. Күйек мұнныққа меғаңымастан Юлиан Сильвестров, Кенеқа Советский Союз подым мастера, а Российская Федерация 1990 жылда чемпионы Егор Старостин үтехібетін теддір. Кирилл Маддовской, Жолус Прокопьев, Акыберге бәлемнен әллер. Время-то осталось уже. Алексей Вензель өймекөн Кирилл Дорошкин қаңылас бітек қамсаныларын телевизияға көріқтері табылуға ақсан алтаға қаңылас бұғы Кирилл Дорошкин туғадығар. Әтті алтақ санынан қапсығыны көйді қаңылас бұғы Кирилл Дорошкин. Аңырылалар Кирилл Маддовской чурапчы, Жолус Прокопьев Жокускай, Нюрбаттан енекенті бапарана пғынянар. Бәлемнен әллері бейхан сеттік илі яғыннақтарға финалға таққы бұд бұғыштырғы хабырыйттар бұд олаттары бұруан сәбедәрі бұл жығыға бұрапылар ехін барыллағын қапсығыларығар. Кескил Семенов сондар, Анатолий Козлов, Аллаяқа. Қапсыны көйді қығыл мұнықтан чұрапчы бұғы Михаил Павлов әттон төт келі ұяғын. Бұл әттон төт келіға төт бұғыш. Ол кәмге ақыберге бәт түрген көйіні тішті чұрапчы чулуыта Кирилл Маддовской әттон келі ұяғын. Енекенті папаранап бәргерге ғынянна.
Көберген ырыллалар Кескил Семенов сондар Анатолий Козлов Аллаяқа. Бұ бейхан сетті кейліға финалға даққы бұд бұқыштарға хабырыйтар бұд уалаттары боруан сәмедәлі бұл жайыға бұрапылар ехін барыллағын қапсығылары. Әме әйтіндік балығынyaға 6-1 келіға уанағыс бұқыштаны ырыллалар бұ көберге Владимир Пенигин чорапчы Андрей Медловес амма. Бәлемненелер 6-5 келіға Семен Малгаров, Николай Испеденов. Көберге ғонтақтан Кескил Семенов, Аллаяқыл ұғыттан Анатолий Козлов, 2-5 сәтті келелер. Қайтар бұп бұғыштары финалға таққы бұттары. Олихин болаттар боруан сәмедәлі бұл жайыға бұрапылар ехін барыллағын қапсығыға кейселер. Әме ғоннық балығынyaға 6-1 келіға чорапчыттан Владимир Пенигин, амматтан Андрей Медловес бұ көберге көн көшелер. Ikki köberinen haqatça könnän tustubutu yağınlara. Tığınçı 906 hette Allah'a anjikizze korakka hevesko suyise deddirge şümpiyen näbit bihan settekili yağınıgar hüydbekki bol haqalabıttıra. Belegin boruan semedäli bul jehiga bırapılır hen kişiге Keskil Semenov sontar Anatolий Козлов Аллаяқа қапсы хайжаллар. Отырыл ханжон айпат дабыт 6-12 келеті болғана білеген 6-1 келеға оңағыз кейттен жорапчыттан Владимир Пенигин, амматтан Андрей Медловес қапсығалар. Андрей Медловес олақ кіреттіғіттен Павел Пенигин бірейгер ботыдыр оңылырғар қайын қотын хақына аттатан Россия олаттырын чемпионы болан Андойду олаттырын түйілгетіге күттар бұрабыламаран бұ ковид ұры тұран алан ол түйілге ұйтылды батаға. Bu kaberge aksan bin nolga kök munnuktan dostlar Andrei Medlовес tuhadıgar amma beğe. Keni yakı spotlar rotary kadna klasta master Gabriel Ignatiev kamelher. A kaberge huntat beğe Keskil Semenov butassaçıda Anatolий Козлову tüyet nolga aksanından kayani heri. Trenere Хақырыс білген төләқ тренері Россия қарын спордың мастера Николай Данилов.
Аллайяқа беғі Анатолий Козловка Россия қайны спортын мастера Алексей Некрасов үтігі бәтін тетті. Уан нолгақ санынан етіғітейлік қиыны тесті ғонтар бұғы кешкіл Семенов уанна боруан семедәліхін салғы тұстарға бірабы ұлла. Бары болғымты бүкөберге Чораптеттан Владимир Пенигин, амматтан Арасиолаттырын кайылаға Андрей Медловецкий сағыдалар. Кайбыт боруан семедәліхін салғы тұстуға. Семен Малгаров, Николай Спиденов білімнәлілер 6-15 килаға. Бүкөберге. Үш нолгақ санынан кайыны тиште оны борған семедәліхін салғы тұстар бірабы ұлла Россия олаттырын кайыла бола хаддебіт амма бөғі Андрей Медловец. 6-15 килі ұяғынға Николай Семенович Захаров хақатча бойы-бой ұяғынығары. Аңырылалар Семен Малгаров Жокускай, Николай Спиденов Анабыр. Бәме финалға таққыбыт олаттарға Хабырыйтар бүббі қоштар, кайбыт борған сәбедәліхін салғы тұстар бірабы ұлыға. Қағал мұннықтан Семен Малгаров, оны қотығы мұстақ мұрақытылыттан анабыт бұғы Николай Спиденов. Хақатча бірейгер тұстаннар каяннар қотоннары улахан түхілге атаққар хуолларын тәлбеттері Виктор Лебедев, Леонид Спиденов, Энекенти Некентиев, Тимур Пештеров, Ариян Тютерин, Николай Акулопков, Владимир Егоров, Максим Заморщиков, Братты Алексей Петр Капулоптар құддық. Европаға андойдуға атыр бұт бұғыштар.
Haqatça birihigер мастына қахайындарынан болбуттара Россиюс подундар отрикадна кластақ мастара Александр Петицин бега аңлас улуға, Тимур Пештереп чорапчы улуға. Семен Малгаров Джокускай Николай Спеденеп анабыр 65 килоға баруан семедәлі бұл жеғіға бір апылыр ән кейшілері бара тұрар. Тұғынчы 906 ағысыллаққа Болгария Республикатын Қашкоба коратығар андой дұшчаттарын студиянырын 900 фестивалі ұдылды бұда. Эвеско союз сүймәддәмі қымандатын сүрін тренерінен Россия онна хақын төләқ тренері педагогической наука кандидата Николай Николаевич Волков үлеләбіді. Эвеско союз сүймәддәмі қымандатын составығар хақа түйетбі қоға кетбіттірі. Келінеттен Сақатча Николай Захаров, Петр Платонов, Иккен бей көрем бұдолаттар бейді қайтыры да хуақ. 900 фестиваль үрін көбіс приора болбуттара. Горнайға білігін бошуатта қанылаңыларыр Константин Леонтьев бұрын сәмедәлге тіксебеді. Қайыны тіште оны бұрын сәмедәлін салғы тұстат бұрабылла анабыр бұғы Николай Испеденов. Онна андойду сұйенларын 900 фестивалігар бошуаттақ 5 местен ұлбыд. Усалдан төпсүнүттен уйбанжа көрүсө кулапкап мактал хургунан нагарадламбыда. Энегран сакахирен төппө көттен Николай Захаров Пакача, Петр Платонов, өрүн көмүш, ванна көстө Леонтьев бурган семедәлләреннән нагарадламбыттыра. Маның үттүбүтә. Хеттон келе яһыннактарга аңыраллар энекенти бапаранап нёрпа Кирилл Модовской чорапчы. Бәлемнәләләр Алексей Вензель, Жолус Прокопьев Акыверге. Энекенти бапаранап нёрпа Кирилл Модовской чорапчы аңыраллар Акыверге. Алексей Вензель, Жолус Прокопьев бәлемнәләләр. Хеттон келе яғын Николай Семенович Захаров бой-бой яғына. Амай бүтәхеген ойуска 2 местен алан кәләнеген Хақы Республикатын профсоюзтарын 6 спатығы ярытыға сеттон төт келе яғын нақтарға чемпионы дүгатылын бұды. Хевеско хуиш чемпионаттарығар Хақатчаға бұриттат бұд Руслан Пелиев, Василий Казаков, Владимир Маркелов кәлін Эвеско союз подондар отрикадна кластақ мастадара, Европа чемпиондары андойды призиоддара бол бұттара. Энекенти бапаранап Нёрбакитте Кирилл Модовской чорапчы таққаны әр күйақ мұннықтан бұхеттон келі яғыннақтарға 5 бұғыш. Алексей Вензель, Жолус Прокопьев бәлемнен әлілер. Көбері халайыны талырыр Гиренанниға манчарыс патриаратын екітігілі чемпионы қапсағайғы хақыныз подым мастыра 12 оғы амарға ғата сетті ол 5 кыз Валериан Иннокентьевич Нестроев. Төхілгі тұтығыр көңіл тұстығы Россия подым мастыра бүтін Россиятағы чығырыла ходия Виктория Барашкова. Чурапчылығын арылақ нәхілегеттен түріттәқ.
Bu kaberge 6-1 kilelekterge barıllahın kapsıhıga belemnenerin. Töp minütenden bu kaberge takıqaq ıngırıllıqtara Zahir Anastatov, Alexey Sukharev. 6-1 kilega bu kaberge töp minütenden ıngırıllıqtara. Nikolay Semyonovich Zakharov Pakatça. Tığıcı toğuşuşçadan ağısıl aqsınyı üytbökünüger törəbide. Badabide ollar 5 qonuğun rahat tüger hetton tüet sağın örüləxtik beliyeten bihot tobutugar külü üyere hıccaktağıdı. Ehil batçağa aqsınyı üytbökünüger Nikolay Semyonovich Zakharov törəbide hetton 5 yılıgar ulağan tühülgütıllara bulanlanar. Keni şübbe bir sağın tuol bakka hıccan. Bu bugün tuştar olattar haastargar hıccan. Tığıncı da 369 yıl otayın 16 günüger bısta olüge bılcammıda. Oloktan badbıda biyahan 3 yıl bol budan dehin hakan rotun nomuğar kirbit ulu tustuk haka çağda umnuluvat. Bugün tühülge kabarıda hetton tüet boğuz kelen kıtta hıccar. Tühülge kalavnay hociyata Nikolay Semyonovich Zakharov Sakatça bir toytulağa amma tustuğuz kolatın dileçide Российская Федерация подым мастера bütün Россиядағы чекола ходия Степан Скрябин. Главный секретарь Российской Федерации подым мастера bütün Россиядағы чекола ходия Вячеслав Кировошапкин. Төхілген халай саныда хаджары Хақ Республикатын спативной сустуға федерациятын толырачы директоры Россия подым мастера Хақатчы бірейін 2-ын жағысыллақ төхілгетін сеттуан түйеткеліға өрін көміспіті жуара Владимир Александрович Карпенко. Бастығы төхіме қаннеттен ақсан бен нолға күйек мұннықтан чұрапчы ола Кирилл Маддовскай туғатығар. Кенеха энекенти Паселискай тренера өтөһөбетин теддер. Энекенти Семёнович Паселискай улуу тренер Дмитрий Петрович Коркин онна кени үйеннәсилерин тухунан уусуран кинага улуу тренер Дмитрий Петрович Коркин уабараһын айбыта. Алтуан bir kili яһаннақтарға уанағыс бола хағылабыттарығары финалға таққыбыт олаттарға бахыттарбыт олаттары Боруан семедәлі бұл жайға бұра бұларыхын бараллағын қапсығы аңырылалары. Зайир Анастатов усалдан Алексей Сухарев Джакускай, белемненелер Андрей Медловес, Юлиан Григорьев. Aku berge hettuan kilaga nyorguna enekenti babaranap kahalmon noktan curapce suluta Kirill Madabuskoyo bin nolkaks ikki bir kaksanan habriyani heri. Alexey Venzel Julius Prokopiev belemneneller. Bu kaberge tağıslılar 6-1 kilelekleri Zahir Anastatov usaldan Alexey Sukharev Jakuskay.
Бу кабер отбитый худета Российской Федерации спортом мастера Ануфрий Аржаков Чурапчелуга. Энекенти папаранап нюрба Кирилл Модовской чурапчы. Бите хакамсаныларгар Нарватрик однако Николай Ходия Николай Николаевич Оружин Бракта. Букаверге ақсан түйеттекке, қағал мұнықтан ұсалдан ола Заир Анастатап, бұбалығын яғышор бұқтағы жар. Акаберге Рас техническа кайнетисте кök мұннықтан чурапчы шулута Кирилл Модовской әттуан келі яғын бұяғынға 5 болан хағалабыттыры. Аңырылалар Алексей Вензель өймекен Жолус Прокопьев Жокускай бәргерге қаңыластан Кирилл Дорошкин ғынянна. Белемнелер бихан сеттекили яхыннақтарға Акаберге Юрий Винокуров, Герман Гурьев. Заир Анастатап усалдан Алексей Сухарев Жокускай баруан себедәлі бұл жеге бұрапаларығын қапсығылара ақсан түйеттекке қағыл мұндықтан Заир Анастатап усалдан бұғы чөтбоқта қылжар.
Ырас техническа кыйынытысты Жокуска Жохуннага олимпийскерлер бирмер училищет ящита Алексей Сухарев. Уанна алтуан bir килага бронза медалиһин салгы тустар бырабы ылла. Аңырыллалар Андрей Медловец амма Юлиан Григорьев Сунтар. Акыберге белемненелер Юрий Винокуров, Герман Гурьев иккен Сунтар бөгөстөрө бехан сеттекиле ыяһын. Акыберге он нюлкаксанынан итегатейлак кыйын тиште тымны орыйынан атырары өймекөн бөгөһө Алексей Вензель. Кирилл Дорошкин бергирге хынянна. Бехан сеттекилеге шүйдбекке болағалабыттырыгары финалга таққыбыт олаттарға хабырыйтар бөббөкөштөрү. Борон семедәле бұл жайға бұрапаларыхын барыллағын қапсығыларығырығын ұллалары. Хунтар олаттара Юрий Винокуров, Герман Гурьев, Белемненелер Кескил Семенов, Владислав Макарцов. Ikki köberinen haqaçça künnen tustubutu yahanlara. Ikki tığıcı 906 hette hallaqqa anjikizze korakka eveska soyus ederdiriga şümpiyen näbit bihan settekili yahanıgar. Hütbekki bol haqalabıttırıgar suntar olattara Yurii Vinokurov, German Guryev kisahjallar. Kaypıt borgon semedelihin salgı tustuğa. Keskil Semyonov, Vladislav Makarsov belemneneller. Ол кемге Россия олаттарын кайылаға амматтан Андрей Медловец, онтар бұғы Юлиан Григорьев ғытта кесер. Hontar bögöstörü Yurii Vinokurov, German Guryev kapsıhılara akıberge bardurat bihan settekilaga. Kaypıt baron sebedelihin tustuğa. Bu kaberge altın bir kıyahın naqtarga ammattan arası olatırın kıyalağa bolağı cıvıt Andrei Medlовец, ontad bağı Yulian Grigoryev bir nulgaqsanınan kıyani heri. Andrei Medlовец'ka arası spodunlar otur kadına klastaq mastara Gavril Ignatiev ütühübeten tedder. Ontad bağı Yulian Grigoriev'ka tirenere, Haqarış bülgüntölek tirenere Nikolay Danilov, arası haqanın spodun mastara Alexey Nekrasov ütühebelerin tedderler.
Hontar olatra Юривина курап, Герман Гурьеп. Эргехиде хуаққапсығыларға рақсан түйедіккеге, күйек мұннықтан тұстар Герман Гурьеп тұхадығар. Бұ көберге табылу хожиятын бұғытынан үлелі оларар Российская Федерация спорты мастера. Екі түгінші хүйтбек қылға Николай Тарыска бірегер республикалық жанын чемпионы. Екі түгінші хүйтбек қылға республикадор оттарын ақсы спортивны ойнуларын өрін көміс призиора. Екі түгінші хүйтбек қылға Араман Дмитриев Народрикадна турнирын қайылаға. Россия күтігіліғ өрін көміс бейт түгіліғ бұрынса призиора. Абакан коракка Сергей Карамчака bütün Россияда турнирын чемпионы Лев Павлов. Ағайоқ қонығынан чұрапчығы тұлдақтақ республика түйілгетігер үттік атын республика чемпионы үттік атын көмішкі барары ғыджар. Республика чемпионата бұйыл 95-6-7 сақсыз күндерігері 9 томтаддақ чұрапчыға ұтылдыға. Бұл қан түхілге ұлу теренер Дмитрий Петрович Коркин түрәуіде 15 жылғар ананан ұтылдыға. Ақыберге ұрасқы енетішті онна бұрын сәмедәліхін салғы тұстар бірабылы, онтар бұғы Герман Гурьеп сейін әлігі. Аңырылалары кешкіл Семенов сұндар Владислав Макарсов чорапчы. Бұқыберге қапсығыны көйді, амматтаға Россия олаттырын қайылаға бола жывыд Андрей Медловес. Онна 61 келіға оңағыз кейттен бұрын сәмедәліхін салғы тұстар бұрабы ұлы. Бары бол қомта Ақыберге төхілге қығыл мұнлықтан сұнтар бұғы кешкел Семенов таққар. Отас сачыта 9 томтаддақ чұрапчыттан Владислав Макарсов. Бұ финалға таққы бұд бұғыштарға хабырыйттар бұд оғалаттары. Қай бұд бұрын сәмедәліхін салғы тұсты. Арбитр худия Азия қолыра Народрикаднағы спортивны ойны қайылаға. Россия кыргыттарын қайылаға. Bütün Россияда турнир чемпионы, Россия спорты мастера, bütün Россияда качығылақ худия Виктория Барашкова. Чурапчылуғын арылақ нәхелегі. Чурапчарылағар Әвеско Союз олаттарын қайылақтыра
быратты үс Марпуновтар. Әмен Марпунов, Энекенти Марпунов, Михаил Марпунов түрәбіт сиддірі. Онтан түрітті спорт мастера Виктория Парашкова, арбитр Ходия. Икки тыгынча хүйтбе үс сыл улахан бәлие төгәннәддәк. Оғыттық хақахерігер ұспативіна қамсаған сағаламыда шүйсіла болуға. Улу тиренеттері Дмитрий Петрович Коркин, Николай Николаевич Волков бәлие ғыллары. Россия амбастығы чемпион Николай Антонович Гоголев түрәбіте ағуан 5 сыла. Әвескі Союз Кубаан қағайына Россия 65 сыллардақ чемпионы Петр Егорович Попов түрі ағуан саға. Эти иккен ымайын сүйтбекінігер бәлеті әқтірі. Олимпийска чемпион Павел Пенегин 7 тонн сағын бәлетеға. Олимпийска чемпионы күтті Киевта физкультурна государственный институтка bir қосқой олар бұд, birге верембет атаға доғыры Михаил Васильевич Нағабитсын ағайық қонуынан әме 7 тонн сағын өріләқтік бәлетеға. Ол олар қоты дойды қоғуына бір қаян бәтті Әвескі Союз үш порон сәбедәлін кавалера, Әвескі Союз Кубаан қағайына, Украина әтті тәгілі чемпионы, Әвескі Союз студиядан сәтті тәгілі чемпионы Михаил Васильевич Нағабитсын 2 тығынша хүйтбе 3 сыл 90 тұғар 7 тонн сағын томташы толуға. Көрән кәбен 7 тоннақ оғындар олар отды. Олағыта олар, көрән кәбен олар. Кешкіл Семенов Сонтар, Владислав Махарсуап Чорапчы, Кайбыт Борон Семедәліген салғы тұстуға. Ақыберге бейхан сеттекейліға үшітбекке болы хағалабыттарғары, финалға таққы бұты олаттарға хабырыйттар бұтпы қоштары, боруан сәмедәлі бұл жағыға бұрап оларығын барылағын қапсығыларғары. Бастықы 3 мүнділәқ түйемәққанеттен ақсан 3 нұлға, күйек мұндықтан тұстар чұрапчы чулуда Владислав Махарсуап тұғадығар. Кенеға тренері Энекенти Пасилискай үте хебетін теддер. Кағыл мұндыққа ұнтаттан Кешкіл Семенов, Хақырын төләқ тренері Россия қайны спорты мастера Николай Данилов сөбәләді өрін әшчетігер. Keskil Allah atardığıla. Сақатча бұйылғы түйілгетігер, әттуан екке беғостуғынна. Білігін мәдәлілер бұл жағар қатығыла қапсығылары сағаланы ұқтыра.
Кескел қамнат, қамнат. Ақсан 5-0-га күйек мұннықтан тұстар жүрап жебе қойы Владислав Макарсуап туғатығар. Кескел тағыз ақуаттан, тағыз. Қағыл мұннықтан сұнтар бе қойы Кескел Семенов. Bir köbeğinden bana gitti. Ben de bir kapsı kaldı. Қапсығыны қайда онна борған сәмәдәліхін салғы тұстат бірабылла чұрапчы шылуыта Владислав Макарсуп биян сәттекелі ұяғын. Ұяғын айы еккілі боронса медәлі бұл жағар қапсығылар екі көберінен ұтылдақтыра. Онтан тұта қығыл көміш медәлі бұл жағар қапсығы А көберге ұтылдыға. Николай Семенович Захаров Сақатча. Тұғынчы 900-ден ағысыл ақсыны хүйтбекінігері түрәбіді. Бары біті болар 5 қонығын рәт түгір сеттуын түйет сағын толуқтағыды. Әхил батчаға ақатчабы тәттуын 5 сағын өріләқтік бәлетен ұлған түйілге тірілдеға. Ұрыққат түгері кинатығыр ұлған түйілгелерге Монголия, Турсия, Азербайжан, Арасия тенеді гуанларын бұғыстары кәлін күттіні ұлбыттара. Улаған бір істері оңын мұттара. Ақатча бірегер масынаны Арасиос бодынлар отрик адна кластақ мастера Александр Петицин меған алас. Ақайрын Арасия күшті ақпағы Тимур Пештереп чұрапчы масына қағайыны болға жевыттара. Оны тағынан ақатча бірегер қапсағайға мия улаған түйіккілері ұтылға жевыттара. Оны ұбыға қағайынларынан Петр Егоров Амматтан, Балатын сауынап үйәбіл өттен, Дмитрий Шадырын орта қалыматтан, Николай Алексеев Усмаяттан, қапсағайға абсолютнайдан обаға қағайынлары болдалы өттебіттара. Бұл қан түйілгеттен қынат үйінлерінен көрейін таққыбыттара. Андойды күтігілі чемпионы, күтігілі боронса призера, Евразийская оню бастығы чемпионы Виктор Лебедев. Андойды борғанса призера икки олимпиада кыттылаға ақылаттан бастықыннан андойды студиянырын түйілген чемпионы Леонид Спиденев. Азия континентінің үштіғілі призера Энекентиев. Масына қағайына болығы девіт Тимур Пештерев. Андойды куан қағайына Ариан Тютерин. Андойды Европа призера Николай Оклопков. Европа быйылғы чемпионы болан Ақайрын өтбек қығыллақ бастығы спортсменін үрттігі атыл бұд Владимир Егоров амма бөтіңе. Андойды олаттарын өрін көміс призера болы хадебіт Максим Забаршыков. Андойды көмесілі хадебіт бұратты Алексей Петр Капылуаптары бұты хүлге қайын қотаны ұлған түйілгеға таққыбыттара. Әнекінан олықтан бар бұта бейхан 3 жылда болылар
Николай Захаров сақатча хақатус туқтара үддік чепсалға таққыларығар күйіскөмі өйбіл болаға хытарыттан беге үйеребіт онна долгуябыт. Кені олық эдер сағығар сүйдбе бір сағын толбаққа хаджан 1969 сыл отайын 16 күнігер бар бұда. Эппетім күддік ақсыны үйдбе күнігер түрі әбіде. Некінан үйдбе бір саға толу түйет ұйынына олықтан бар бұда. 5 сыл астаддағаны хақачат омноллы бат, сақытус тұтығары кені номақ болан ата аттана урулла кәпсені ғаджар. Окуддук андайды үстігілі чемпионы, Европа чемпионы, Олимпийско ойны чемпионы, пал пенеген самай бағалар бағата. Хақача 69 сыллағы ойғысқы кесместені ұлар кәмегер. Онда мен 76 сыллағы Олимпиада чемпионы болы кәммер. Робуна түбәһән тұстуы пұпполлар қаябық көйетей. Оны история хаңарбат, история бәйтігер еңерінен қалылар бұта дейін Павел Павлович бінеген әппіде үйе хастыққары омнолуат. Андойды ұлы бе қойы Павел бінеген хақатчаны олонлық үддіктік сығаналыр еді. Оттан хевескі ойыстан, хақаныр отыттан, ан бастығынан андойды олаттырын 69 сылла чемпионы болуд. Илдері өмпеді сейіп, мен андойды олаттырығар әтчілі баран ихан хақатчаны көші бітім. Әтчілер ұзборға, онна тұтуған көрін баран төттері дәйі хаджар тігінер бұтчыңдар да олу ама кем көйейді ханабыдым. Ондықта болуда хақатчы олықтон көйдер баққа хаджан бар бұта дейін әппіде әме кенігелерге бардығар ғұрулла әджар. Жаре? Ikki köbörünen bastan boruan semedəller bul jahı. Onton ıyahın sonna tuta ıyahın kıhıl kömüs medəllin bul jahı a köbörge ıtıldığa. Nikolay Zakharov gıtta köbörge koşsan qottor but boqostor keni huoq bol butuga nitten künnän könäxtän tustan kүйhüren oğaran. Heveske soyus podunu Norotterikatna klastaq maastadara Европа чемпиондары андойды призердары болбут Руслан Пелиев, Василий Казаков, Владимир Маркелов өрүй дағыны хақатчаны өрі тұталылар ақталылар әді. Отчатоғу Хевеско сөйісі мәддәмі командатын чиленлері хақатча тұхынан кәпседәллерігер хақатчаны бейгі тұсту әрі бұғытынан болбаққа аттақ футболист бұғытынан әме өйді бүт. Иллен кәмбетігер футболлы бұтығар команда қапытанлары хербей дәхенлер хақатчаны кем қанлық командағыларығар хербей таддаллары дәден. Олонлық барыт түнен әңкілі қайдылақ хақы ола хақатчады. Аны тікені аммаға ақсыз класс күйені хаджан өріспілігі оғылырғар кейден үддіға юға метр хеттон хантымытыры өрі күйрайын бастабыда. Хебілігінге оғылыр метр 65 метр хеттон хантымытыры еті хайыңыз баттығы ядағадағаны ұстаңылыларын көлбәппін. Хақатча отчатауғы улахан бәлемә хуақ кейден өріспілігі оғылырғар үддікістанығы кайталабыда хетіндік құрылы хаджар. Аны білеген амма волейболист кыргыттара, амма волейболисттара республикаға атырар боллақтарына хақатчаме амма олуғын очтауғы сүймәддәмі қаматытын оғылырғы хамай бір бастың он очы деді. Оны ол үддігі атын түрапчы ғоспатинос қолатырғар үйерінер кемігер әме айтжы хаджы бұда әлбәқінігіға хақатча волейболист олаттары күтті қамандаға оңы хыджар. Онна әғадды паратқа таққан тұрар қасқалара әлбәқтер. Хақатча өрі жоңы үте сығаннақ еді. Оқыддық 1906 ағысыллаққа Қазақстан Республикатын Қарақанда қоратығары Нұркен Абдирап бірегері Қазақстан Республикатын қоңыл тұстуға ағас чемпионаты ұтылды бұда. Нұркен Абдираптен еті Николай Кастелла қорсын бұғыдың қатылан ағадайдың көміскір ұлу сәріге әвескі союзгер ойын өттің атылың бұд істіребейтел lösчік. Кені атығыр ұтылды бұд еті чемпионаққа хақабы қостыра Араман Дмитриев, Вячеслав Карпов,
Николай Захаров, Владимир Андросов чемпионы дүгатының бұттара, онна келнәгә тренер бұғытына хаджыбыт, Ойбан Афанасьевич Аянита почеттағы үш местен ұлан, бұқабары нағарадылы парадқа оларыр қасқалар бар, онна чемпионларға барыларығар, отчаларға алтуына ғасылға олыс седақ құрыстал базалары беттіләвіттеревіт салатница. Олонно Николай Захаровы чемпионат бастың пөғөһүнен аттаннар 2 базаны бербиттеригер хақатча мен bir базалақпын 2 базабын әйеқабыл активінден тренерігер Иван Афанасьевич Аянитап кабылақтабетін бәйен тұтан оларар қасқаларын әйгі кенігеға әме әлбәқтік көрер болуқтақыд. Аны эти 1969 жыллаққа хақахерені дүнен олыс аддақта қайым болбуда. Қолабыр, паал пенеген ақтығытығар кенілер жүрапчедіріңер оттығырыттағана аддақ бөғөбет. Вячеслав Карпов әме жүрапчеттан аддақ бұғынан нәхейлі аптоғынан аяннан аммаға доғырын кіштейті еллерігер әме аддақ бұғынан нәхейлі аяннан дейбіттеребет. Мехунтар күндейетігер тарың ден тыға оғыньоттары күтті Илизивен отығар оттаға жан 69 сыллаққа аддақ бұғынан үтті илиен әдді бүтен кәлбеппетігер әдер коммунист қағытты ас ағалар кейбіт ағалбыт еті олонны хақатча тұғынан некролақ таққы бұтын көрін олыс соғый бұтым. Әнекінан еті, онна народна хуриятчы Егор неймоға пұрый бұтаме бар, томпоға әме ол кәмге кытанақ аддақтар бол бұттар әбет. Әнекінан еті, хақайрын дүнен ұлу бөқостарын аныя дойды үттік мен қалынан әме аддақ ұтынан атар бұт әбеттен мен ханыбын. Аны ол 69 жыллағы әдер коммунист қағыққа Гуанай лухуттан түріттәк паят Николай Дьяконов қоғаны таққыбыды. Чумпыран ылың улақан стадионнар кәтет көбеддері. Күйек суық құтын өйлен санарған амма сыддық қатыннара. Суық болла сақа бағырқай бірақылақ бөғі. Ол да боллар қаған бағарар, сақа ола кені бағырқай бірақылытын оңыру дейін. Мен әреневін ден. Онтан ола Вячеслав Карпов паға хұрияшылырдан сақапаяттырыттан сағмай сыналыр кейді, гуаннай кейді Николай Дьяконов болбыды. Ол қоған төт бастықыстырғада Николай Захаров меңет ағығар оңуағар хұрылы бұды. Чумпыранылың ұлақан стадионнар кәдет көбеддері, күйек суық құтын өйлен санарған амма сыддық қатыңнары ден. Жабелеген 2 көберінен медаллер бұл жағыр қапсығылар бұтын сағылық бұд. Андай дүддінен бұрабылы бұғытынан уалаттар 15 минуты ғыннан ұқтақтар. Әнекінен еті борғанса медалі бұл жағыға бұрабыл бұд уалаттар хебелеген тұстан тағыстылар. Әнекінен өшсен ағыны 6 минуты бар. Аны едеп бедем көддік 1969 жыл 16 күнігер олықтан бар бұда. Биhan 3 сыласта. Онтон 16 күнігері 2-15 сыллаққа хақабастың бұғы әме бараттүнен әңкілі спортсмен самбаға әліңі дойдолар оқсығуларығар Сибир, оны дәліне Востокнар оттар тұрын улахан түйіккілері күтті местелеспет қапсықайға хақырын спордың мастарын үддіғатын бұд Алексей Никифоровтен кебәйі мастағын ола Әме 16 күнігер Жакускай курат перегерат анныгар оғылы бұғары олығын толуғуд бұды. Эннегінен буалаттары хақатча ата көңіл тұстуға әдәддерге Алексей Никифоров ата қапсағайға әдәддерге республика чемпионаттарғар еңерелінілер. Оқыддық 2 сақа чулу бөқіхін анығы дойды 16 күнігер ұлаттауы дәбіттен бәлетевін. Хақатча барыттүнен хайдылағы спасмен боларын бәлеті көрін. Верхаянскай қораққа амбастан оғыз спортивнай осколатын түріттен бұраттын ағыбығынлар Виктор Урковичнек құддық атыр бұббоғыстыры дәлен дағар бұд амма аттаға хақын төләқ тренері, хақы республиканы спортын мастера Николай Михайлович дабыдап
Бу алтан бөгөс таккыга диен атаха догоро кен туттар кихите Дмитрий Петрович Коркинга журап жогос патинос колатыгар ана менен ыппыта. Yolonna diyen Nikolay Zakharov tavarıstanın kıtta. Olimpiska çempiyon bobut Roman Dmitriev din. Sovetsko Soyuz tığıtın sinin sportmenlerin üstügüllä çempiyonu Sovetsko Soyuz çempionatıgar 6 mestan alan toqpa tustu yeniktara kibit Vladimir Androsov'tın barı bir klaska öğrenmittere. Yontan eti hüdbe bir sahan tolbaqqa hajjan Sovetsko Soyuzga 2 mestan alan Avrupa çempionatıga barar eşçiller uzborga ыңырар телеграмманы тутахаджан олоқтон комолтолоқтук туарабыда. Николай Семенович Захаров хақача тухунан беттәхай кенигелери хунтар баддоңуттан Владимир Николаевич Петров баддоң болуажата. Уанна Хақарыс периодын культуратын төләгілі әді хаққом сумолын береметін лауреата журналист Иван Петрович Ушнискай. Уанна Чурапчы шулута амматтаға хақапы қыштырыттан собус соғытығын хақарыс бүлігетін үтеләқ тұташытын өттігі атыныл бұд. Никан ойбанавыз бірілгайып хақатчы тұғынан наға шүгай керегелері тағатта бұттары. Оттан әхел батчаға ақсынны үтбі күнігер хақатча бұд түрәбіде әттон 5 сылын өріләқтік бәлетек біт. Ұрыққұты нидарға әппідім құддық Монголия, Азербайжан, Турсия, Арасиятын эрекуаннарын бөкөстөрекелен кытты поллактарына эхилги юбилейдах түһүлгеге бүгүнгү куттук кеттуаниккере бобакка эфсел бөкөскелен кытты улган пристерин кисехтере диембит билингеттен терьер комитети терьен үлелиякка камсыакка диен этебин бихан четтекили яханга тыгынча 906 хетталлаакка Капкаскина Арджинкидзе Коракка Хакача Николай Захаров Советsko Soyuz ededdirger бастабыты яхыныгар шүдбе 2 бола хақалабыттарыгар баруан семедәлі бұл жаһа кирелләре Акаберге Герман Горьяп сонтар Дамир Ябловскай чурапчы. Бу каберге аңырылалар әме баруан семедәлі бұл жаһыга Владислав Макарсов чурапчы Жолус Петров қаңалас. Акаберге белемненеллер бұяғыңа қығыл көмішмедәлі бұл жаһыға Петр Адамов, Николай Оклопков. Акаберге арбитр Жолустан Сипсеп, Букаберге арбитр Аял Николаев үйәбілі. Акаберге қығыл мұннықтан таққан ехері хонтар сейететтен түріттәқ, үш немәддәк оғыз пативнос кола үйренәчеті Герман Гурьев, оны чурапчы шулуыта Дамир Ябловскай. Россия хақын ұспадым мастера Михаил Ябловскай ола. Букаберге ңырыллалар Владислав Макарсов чурапчы, Жолус Петров қаңалас. Үйтбек кебе қоштан баруан семедәлі бұл жағы. Бихан сеттекейле, сүйтбек кебе қош. Тығынчы тоғышы сүйтбек қығыллақы түріттәмет сақахера аптанумен алыммыта сүйс сылығар анаммыт жөбілейді қылбыт тығар хақатча. Әттон төт сағын томтачы толықтақ сылығары. Төхілікке боруан сәмедәлім бұл жағалар. 2 көберінен. Бары финаллары қығыл көміш медәлі бұл жағылары. Акаберге ұйтылдықтыры. Чемпионерге оны периоддарға Николай Семенович Захаров хақатчы мәсуеннәқ медәлілер тұттырылдықтыры. Акаберге Герман Гурьев сонтар Дамир Ябловскай чурапчы кейселер. Букаберге
Владислав Макарсуап чурапчы, Жолус Петроп қаңылас қапсығалар. Haqaatça tuhunan qohonlar huruyullu buttara, ırgalar ayıllı buttara. Okudduk boddong bolwajata Vladimir Petrov tıllarıgarı kebeyi luhummu kıçı tuttan törüttəq bilgin suntar oloqtağı. Afanasin Nikiforov muzik matıbıgarı o amma ken tutun olgunan den dettəqayırı emiye bar. Bu keberge Владислав Макарсуап Жолус Петров капсыгыларгар ақсан бейін нолга. Күйек мұндықтан тұстары қаңылас бұқығы олимпийскерлер берен русилишеділләседі Жолус Петров тұғатығары. Оттан ақаберге ақсан бейін нолга, хондар бұқығы қағыл мұндықтан Герман Гурьев тұғатығары. Бұ хүйтбекке бұқыштан бейхан сәтті келі яғыннақтарға Haqaatça hevesko soyus ederderiger arnigidza korakka tığınca 906 hettahallaqqa bastavıda yağınıgarı boruan semedəller buljağı. İki köberinen bağışlar olaqta beştenler. Boruan semedel hınata olusulakan. Olus ebbettak. İnyakınan kıratık tahıntarıyı kendinen kaktiden köngüllenme.
Акыберге растях жиска кыйыны тиште. Уанна бихан сеттекели яханга. Хакатчы Советский Союз эдеттеригер чемпионнабыт ыяханыгар сүйітбекке бігоштан боруан саныла ческетігісті сүрапты шулута Дамир Яволовскай. Пара болғамта Букаберге. Бүбіттіғіне кығылы бұйдя. Руководитель Валериан, арбитр Аржаков, боковой Николаев. Білеген қағыл көмісмедәлі бұл жахар қапсығылар ақыбер ғытылдықтары төхілгені Валериан Нестурая Палайыға, арбитр Арасиус подым мастера Ануфрий Аржаков, ойығыз судья Аял Николаев. Владислав Макарсов чурапчы Жолус Петров қаңылас бүтәк қамсаныларығар көбек бірағалынна. Бехан сәтті келіға өйтбекі кейттен 2 баруан саны бұл жағы. Қапсығыны көйді. Уанна бихан сеттекелі яхыннақтарға өйтбекке біғоштан төхілге бұруан сәбедәлін кәтәтчі әскәтігі ішті әңселік әркәні қоча тұттан қаңылас бұғығы Жолус Петров. Бихан сеттекелі яхыннақтарға қағыл көмісмедәлі бұл жағыры қапсығылары алаян ұйтары Валериан Нестурая, арбитр Арасиус подым мастера Ануфрий Аржаков, ойығыз судья Аял Николаев бүйәбілі. Төхілге аңырылалар Петр Адамов қаңылас, Николай Құлопкап Жокускай. Алтуан бір келіға боруан сәмедәлі бұл жағыға бәлемнен әлләрі Алексей Сухарев, Виктор Яковлев, Акыбер, Андрей Мыдловес, Арсен Кононов, Букабер бәлемнен әлләрі. Бары бол қомты Акыберге. Қағыл мұндықтан қаңылас олуғыттан Петр Адамов, күйек мұндықтан Жокускай Кораттан, Николай Тарыска бірігер республика бұйылғы ұлған жоңы чемпионатығар бәйіс местіләқ Николай Оклопкап. Бұй ағыңа бұруан сәмедәлері сүрапчыға Дамир Яволовскай, оғаны қаңыласқа Жолус Петров идде барықтыра. Награждениятын батын битті да. Чоқым. Чоқым. Бихан сәттәкейліға Амел бақ сүйітбекке бұғыш еді. Онтан сүйітбетін кәнне қалларан иккеғадер қалан қығыл көмішмедәлі бұл жағалар. Қаңыластан Петр Адамов, Жокускайттан Николай Оклопкап. Әркәні оны тоймады қошатын бұғыштары.
Уруккахылларга хақаачча билихигер буяхыңа биіктәллебедеп, Ариан Тютерин, Владимир Егоров, Максим Замашиков, Братты Алексей Петр Капылоптар чемпион призер үттігатынлаттығы тевіттара. Олонтан кынаттанан келінер Европа андойды түхілкетігер тие таққан хақаны аттаппыттара. Келінерттен Владимир Егоров 2-тігінші үйтбекке спортивна сылс. Түмігінен хақайрын берівен өбәддәқ бастың спортсмені болла. Үш мүніреләқ бастығы түхімек қанеттені Ақсан 2 бейтке Жокуска жоғыннақ бұғы республика бұйылғы ұлған жоңы чемпионатын ғар башуаттақ бәхес меселәқ Николай Оқлопқап тұғадығар. Кені күйек мұндық қағынянар. Қағал мұндықтан қаңылас бұғы Петр Адамап. Bihan settekiyle Hanıya doydu üddünen beğişler hamı sepseki yahanlara bihan settekiyle Orut haqatça günden tustların haqana bihan settekiyle diyen ühüsü yahan ede Jöddön ağız bihan 2 bihan sette ondan haqatça beyte döddüsü yahanı tustara 6-12 kileğen Haqahirin barhılların simbolической sümeddemi komandatın teriyeri bide bollar. Jöddön ağaskiyle Raman Dimitriyev bihanikkiga Alexander Ivanov bihan settega Pyotr Alexeyev 6-12'ga Nikolay Zakharov 6-10'ga Paul Pinigin Etton tüekke Böder Popop. Eti kandık bağırar an döydü tahımıgadda takkar tustar sümeddemi kamanda takkı bide bollu. Bu kabarların ataktırığı turu bide bide bollar. Döddü siyahına haqairin barıgılların sümeddemi kamandatın bastın doğuha 6-12 kilaga Nikolay Semenov Zakharov haqatça bırakkan bolar. Samayel Baksüt Bekkebi Ostostubut bihan settekeli yahanıgar kahılkamış medali bulcahı Döddön sökünde kalla Aksan 3 bitke Jokuska johonnağa Nikolay Oqlopqap tuhadıgar. Tüet bir gaqsanınan eteğateyli akkayını tişte. Vanna Sakar Bölükatın edetlerin sütbe bittirge diri töhülketin çempiyonunu dıgatın olla. Jakuska johonnağa Nikolay Oqlopqap
Петр Адамов эркәне кочатугары тоймады кочатуттан төһүлгә өрүн көмеш медалинилже барыга. Алтон bir киле ыяһын хакача элҗоннорга күннән тустубыты яһына манна уанагыс бөгөс саглабыда. Аңыраллар акыбетге барон семедәле бул җаһыга Алексей Сухарев Жокускай Виктор Яковлев эҗигән. Бу кабетге аңыраллар Андрей Медловец амма Арсен Кононов чорапчы. Кахал монноктан таққан ehер Жокуска жохыннаға Алексей Сухарев. Уанна эжигене бастық олимпийска чемпионмет бик Арман Дмитриев бит тойтулаға Виктор Яковлев. Борон семедәлі бұл жағы. Оттон бұқаберге хақача бит тойтулаға амматтаға Россия олаттырын кыя жыбыт Андрей Медловец. Оны чурапчы чулуыта хақача тағат тұрбыт чурапчытыттан Арсен Кононов. Арбитр худиялары Виктория Барашкова, Уанна Вячеслав Данилов. Уанағыз бөгіш 6-11 келі ұяғын. Жокускайттан Алексей Сухарев, эжигәнтен Виктор Яковлев. 6-11 келеға боруансаны ағыберге бұджағылар. Бұ көберге боруансаны амматтан Андрей Медловец, чурапчыттан Арсен Кононов бұджағылар. Bu kabirge aksan bir nolga amma bir olimpiysklerle birlikte nurşilişiyle Андрей Медловец tuhatagarı. Kini yakatırıyanere uspotna rotarikadna klasta mastera Gavril Ignachev ütühebetin tedder. Ottonu akabirge aksanik kibirge Jokускай богоһа Алексей Сухарев кылмындык тухатыгар. Непчуганскай корак кытылыбыт бүтүн Россия татоннер масына кахайына Россиос подон ротрикадна кластах мастера Михаил Иванов тренер.
ырас кыйрыт исте. Уанна алтуан бир киле яһыннахтарга хакача хоюска местелеспит. Тбилиси турнириган местелеспит ыяһыныгар уанагыс богостан бачуаттагы өс месте боруан себедәлен кәтәчес кәтегисте. Эжиген эджигене Виктор Яковлев, олимпийский чемпион Роман Дмитриев бит тойтулага. Виктор Яковлев боруанса призер. Акыверга кахыл камис медале был жеһиге белемненеллер хоҗиялар Владимир Карпенко, Виктория Парашкова, Уанна Ойгос хоҗия Жолустан Сивсеп. Уанагыс бөгөстөн иккис боруан санемел быджаһыга амматтан Андрей Медловец чурапчыттан атсын конанып. Аксан бир-бирге. Бу балаһыняга атсын конанып чурапчы чот боктох. Тыгынчыты куши салтуан агысыллааққа Болгарияға антойду үтчаттарын нусыянарын 9 фестивалігар 2 местен олбыт. Андой датчығы чемпионатын атыра Тбилисидагы Нороттрикадна турнирга алтуан 9-га 2 местен олбыт. Хевеско союз чемпионатыгары 2 местен олбыт. Хакача алтуан 2 келі яғына. Манна алтуан 1 келіға уанағыс болан тұғыннулар. Иккис боруан саны Андрей Медловец амма Арсен конанап чурапчы бұйжаһай жаллар. Бастығы боруан самедәлі эжіген ұлығығар Виктор Яковлев илжабарыға. Углам деме, манна алта. Действие наратывно көрдөрүлдү. Акай. 2 балл берди, 2 балл берди. Ол не надо көрдү. Эй, көрүнө. Тоққа быракты гана кем? Ол 4 балл берди. 4 балл берди. Обратка! Так, есть! Бросок есть! 4 балла! 4 балла! Бросок 4 балла! Красному! 4 балла он сделал! 4 балла! Бросок красному! 4 балла синему! Синему 4 балла! Бросок! Вот, смотрите, бросок! Вот что он хотел было
Күйек бıraktı. Кыгыл быракта. Делает, смотри. Вот да. Вот сделал. Күйек остался. Вот остался. Балл и 2 балла. Ama İki bal köyek kaçanı kalar onu kıyıp bir bal. Балажа карар. Литеральный. А что ты мына? Очко вот кай мына. 2-5 oldu. Эс. Hadi 2-5. Itu kurang. Ini beratnya ini. Biz kodasnya beratnya ini. Kaya o atım oldu ya. Вместо 24. Вместо 24. Çoğunu hep oça bire bir de. Самы каспал ini. Siyem mi? Кері орай деп. Аксан сетте бирге күйек мұндықта тұста чырапчы бұғы арсен конанап тұхатығар. Давай, Таня. Работай здесь. Работай. 2 балла. Есть 2 балла. Тата брат нога. Тата брат нога. Тата не иди. Иди, Тата. Тата не иди. Тата не иди. Вот тебе. 2 балла еще. 2 balla kırar. Еще 2 балла. Еще 2 балла. Еще 2 балла. 2 balla. Еще так. Тоғыз сетте ақсанынан қылпар күйені тішті. Оны түйілге бұрын сәбедәлін кәтәтческе тігісті. Чырапчы чылуыта арсын конанап. Алтуан bir кілі яғын ақтырға онағыз болын тұсты бұттарға түйілген алаяны тары Владимир Карпенко, Ақыр Республикатын спортивно-сустық операциятын толыраушы директоры, арбитры Виктория Барашкова, ойығы судья Жолыстан Сипсеп. Ағырылалар қығыл көмесмедәлі бұл жағыға жұрапчы олаттыра Артем Слепцов, Эдуард Попов. Бұй ағыңа бұрын сәбедәлілері Виктор Яковлев әжігәңі артсын конанап жұрапчыға ежі барықтыра. Онағыз бөғістені бұрын саны бұл жағы. Кығыл көмесмедәлі бұл жағы. Бәлемнен әлілер 6-15 келі ұяғын нақтырға Николай Спедденев, Василий Григорьев, Арсен Халгаев, Дамир Шевелев. Төхілген халайын ұталырыр Ақыр Республикатын спортивно-сустық операциятын толырақчы директоры Российской Федерации спорттың мастера Сақатча бірейін 2 жағысылла төхілгетін 7-14 келіға өрін көміс призера Владимир Карпенко. Арбитр Виктория Барашкова, ойығы судья Жолыстан Сипсеп. Чемпионы дұғатын Артем Слепцов, Эдуард Попов чорапчы олаттары бұл жағалар.
Ырас техническа кыйынытышты. Уанна алтон бір кірияхыннақтарға чемпион өттіг атынылы чұрапчы чылуыта Артем Слепцов. Кенеби тойтуллаға Эдуард Попов чұрапчыға төхілге өрін көміс медалін әлже барыға. Алтон 5 кірияхыннақтарға 11 бола хағалабыттарығары Боруан сәмедәлі бұл жиға ақы берген ғырылалар Николай Спеденеп анабыр, Василий Григорьев білі. Бұқа берге әме Боруан сәмедәлі бұл жиғытығары ғырылалар Арсен Халгаев чорапчы, Дамир Шевелев Жакускай. Алтон 5 келі, хақатша бойы яғына. Ана абырттан Николай Спеденеп, бүліттен бағалай кергелеп, ақы берге бұрғынсан бұл жағалар. Оттан бұқы берге әме бойы яғына 11 кехеттен чұрапчыттан Арсен Халгаев, Жакускайтан Дамир Шевелев. Арбитыдары Жолустан Сивсеп, онна Аял Николаев. Ырас техническа кыйындысты. Уанна 6-5 килаға 11 кехеттен хақатчы бірейхіні бұрын сәмедәлін кәтәтческе тігісті жүрапчы шылуыта Арсен Қалғайып. Бара болғымты ақы берге. Анабырттан Николай Спеденеп, бүліттен Василий Григорьев бұрын сәмедәлі бұл жағалары. Бәлемнен әлләр ақы берге қығыл көміс медәлі бұл жағыға Ходиялары Леонид Николаев Палаятчы, арбитр Аял Николаев, қойоғыз судья Ануфрий Аржаков. Алтуан 5 килаға 11 бұғыштан боруан сәмедәлі бұл жағыға ақы берге бастықы 3 минутылақ төхімәққаннеттен ақсан 6-2-ге қығыл мұнлықтан тұстары анабыр аттаға Николай Спеденеп тұғадығары. Кені бүлі бұғы бағылай кіргелебе 6-2 ақсанынан көйені әрі.
6-15 килоға 11 болаға алабыттарығары. Бастықы борон саны чурапчыға Арсен Қалғая бітті барыға. 2 борон сабыл жағытығар анабытта Николай Спидденіп, бүліттен бағалай кіргелеп кейсі хажалары. Қапсығы бүтірі балтыра минуты қалла, ақсан алта түйекке қағыл мұндықтан анабыт бұғығы Николай Спидденіп тұхатығары. Altın 5 kili yahan haqatça boy ayahına 11 bulaha alabıttırı. Boron semedeli anabıttan Nikolay Spiddenip bülütten bahala kirgelep bıçahılarıgar. 10 sekünde kalla aksan altta tüyekke Nikolay Spiddenip anabıt boğuşun tuhadıgar. Altta beş kaksarından köyünü tişti. Vanna haqatça bıyılgı tühülgeten boruan semedelen kateçiyes katekişti. Anabıt boğuşu Nikolay Spiddenip. Bu yahanga kıhıl kömüş medali bul jahar kapsığıları halayan ıtığa Leonid Romanovich Nikolayev, arbitr Ayal Nikolayev üyehebilü, oyğuz suciya Arasiyos podum mastıra Anupri Arjikop çorapçı. Ağırlılar Aslan Trofimov Sondar, Igor Matveyev Nam. Belemneneller Akıberge Hojiyalar Vladimir Karpenko, Jolustan Sivsev, Vyacheslav Danilov, Vanna Etton 9 kililab boğuştırı Roman Nikolayev, Artur Govarov. Je 65 kilaga 11 boğuştan kıhıl kömüş medali bulcahı. Bu yahınga boruansa medalleri çorapçıga Arsen Kalgayev, Anabırga Nikolay Spiddenip icabariyaktara. Aslan Trofimov Sondar, Igor Matveyev Nam. 65 kilaga 9 boğuşu kendine kallaran ikkeyen kalan kıhıl kömüş medali bulcahallar.
Пастакы үш минутылақ түйімәққаннеттен ақсан бейін нолға, көйек мұндықтан тұстар нам бұғы Игорь Матвеев тұхатығары. Бұ 6-15 киліға 15-11 кейттен қығыл көмісмелі бұл жағы. Аслан Трофимов сонтар Игорь Матвеев әңселі қочато намылуға. Иккіштігімек бара тұрар ақсан иккін олға көйек мұннықтан нам бұғы Игорь Матвеев тұхатығар. Бұяғыңа бұрын семедәлері Николай Спеденов анабыр, онна Арсен Қалғайып чұрапчы кетектері. Үш нолғақ санынан көйені дішті. Онна 6-15 кілі ұяғыннақтарға 10 кехінекенігер қалдыран чемпионы дүғатын ұлы. Әңселі қоша тұттан нәмбіғі Игорь Матвеев. Аслан Трофимов сонтарға түйілге өрін көміш медалін үлде барыға. Білігін түйілгеға 7-19 кіліліқті таққықтыра. Түйілген халайын ұты Хакача эккетыгын чагысылла төхүлгетен 7-14 килага өрөн көмүс призора Владимир Карпенко, арбитр Жолустан Сипсеп, ойгос судья Вячеслав Данилов. Аңырыллалар кыһыл көмүс медали бул жаһыга Роман Николаев Бүлү, Артур Говоров Усалдан. Белемнелелери 12 кило яһанга Хожиялар Валериан Нестуроев, Вячеслав Данилов, Аял Николаев, Онна бөгөстер Саргал Антонов, Маруат Баппагай. Кал мұндықтан кейді білі бөгөһі.
Ikke tuhunca hütbek kahılga Jakускay kualat kontustuga ağas tühülgaten boruansa prijora. Olimpiskерелләре белемнер училище тилләчите. Ikke tuhunca hütbe bir hıl hayınıgarı Гуанай бәйдігістәғірі тылуыт манчары бағалай сүйтбе біріс патриаратын қапсағайға боруанса призора Араман Николаев. Онна усалдан бұғығы Артур Говорап. Жокускай корат айықы хата осколатығар үйерні хаджан Артур Говорап Юнас Россияден көңілтүстіғылған төхілге олаттарға призора. Федосия Васильевна Габышева үйерақ министерін дирин кабигар халаяны пыт агата херибетрәне успат мастера бахалайт тиханович Ильин күстәгыл жембирегер Артур Говорап иккете голлак абсолютно чемпион болан бидде билеппет бидде матахыкал кахайына Артур Говорап билеген бик кайбыт хеттон 9 килога кахыл кабыс медали коттар бут өрүн кабыс медали катега Араман Николаев Бұты хөлгәрі тәрейсен ұйтахыджары Ақыр Республикатын физика культурағыны спорт көтөлі ағылы әді Леонид Араманович Николаев, Сене Араман Николаев. Жакускай корат бұйылғы юбілейдәқ 390 сағын тол бұтты хөлгәтін көңіл тұстуға баруанса призиора, Манчарыс патриаратын баруанса призиора. Араман Николаевы арыллан керен оларыр Россия сподындар оттырикадна кластақ мастера хақаларттан аммаңнайгыннан антой добаяны сұлыс балақтырын чемпионы Россия призиора Павел Капитонов. Артур Говоровы арыллан керен оларыр Сақыр Республикатын төләқ теренері Советский Союз, онна Сақыр Республикатын сподын мастера Таджикистан Республикатын түйеттігілләқ чемпионы Манчарыс патриатлын кітігілләқ призиора Николай Романович Крылов. Қапсыны қайда. Онна хақатча 2-тігінші үйітбік қылла төлгетін чемпионын үттік атын ұлла Жакускай корат бұйылғы бұруанса призиора Араман Николаев білі. Артур Говорап түйілге үрін көміш медалін кәтеға. Ағырылалар 12 келеләқтер. Түйілген халайын ұтар Валериан Нестураев, арбитр Вячеслав Данилов, ойығыз судья Аял Николаев. Сарыл Антонов Кахалмуннук Аграрна технологический университет, онна үйәбіліттен Маруат Баппағай. Тоғуан екігейлі, білімненелері приготовиться пацан веса до 97 килограммов Евгений Аронов, Виталий Николаев. Судьи Владимир Карпенко, Аял Николаев, Виктория Барашкова. Боковой. Сарыл Антонов Аграрна технологический университет Кахалмуннук, онны үйәбіліттен Маруат Баппағай. Хақатчы құддық, отайын 16 күнігер олықтан бұл жаммыт. Алексей Никифоров бұйылғы түйілгетігер ұспуат национальны көріңдерігер ағыс көріңер бастабыт үйәбілі ұлығын сүймәддемі командатын челені Маруат Баппағай күйақмұннықтан тұстар.
Раскайны тиште. Уанна Николай Семенов Захарап хақатчек кетігінче үйтбек қағыллаты үлгетін 92 килаға чемпионын үттігатын олла. Үйәбілі бақы Марот Баппағай. Сарыл Антонап түхілге үрін көміс медалін кетеға. 97 килі яғыннақтарға түхілген халаян ұтары Хакача иккытыгын чагысылла төлгөтөн өрүн көмүс призиора Владимир Карпенко Марот. Арбитр Аял Николаев, ойого судья Виктория Барашкова. Аңырыллалары наковет приглашается Евгений Аронов Мирнинский район и Виталий Николаев Нёрбинский улус. Хакача быйыл күтүлгетигер барыта хеттоник кебе костугунна. Местелеспит чемпионлары бөгөстөр награлы парадка белемненин Хожия Аял Николаев парада тахарыга бары чемпионнан да призуаттар. Мананда Валерий. Канан турасылар. Ол бұлақ аннынан бағалысты кәләңет мұста тұрың. Евгений Аронов Мирней. Бұл Россия спортын мастера Андрей Аронов бігітірәбі брата. Андрей Ароновы бары білевет. Россия қоңыл тұстуға абсолютно түйіргетігер бұрған сәмедәлләк. Бұйыл Москваға ұтылыбыт комаққа тұстуға Россия бастығы чемпионатын қайылаға. Россия студентларын чемпионы. Онна Ақыр Республикатын Николай Тазыска береге чемпионатын 3 төгілләқ призиора, Республикан ұроттарын Ақсыз Патинонияларын призиора Андрей Аронов биргедірі брата Евгений Аронов Мирней ұлуға қылмынлық. Отас сайтыдан үрбан үргіна Виталий Николаев. 97 келеға 2 аяқтар көйбіт қыл көміс, қоттар бұд үрін көміс медалі кәтектері. Бары чемпиондар периодтар спортивна формалах награлы парадка белемненин. Жойна машина уақта. А? Уақти хинам паравут. Эн мархава рағанда. Бары чемпиондар онна периодтар бұ қапсығанеттен бет түргеннік нағралы парадка белемненің біреме бараны әр. Ақса нолға, түйет нолға алмаста миней бұғы Евгений Аронов тұғадығар. Ақахерін андойдуға алмағынан атыдар алыроса компания бірігер бұйыл ұлаған түйілге ұйдылынна. Тұғыра ғұрнағанда. Бастықы 3 мүзелі түйіме қаннеттен ақсан түйетін олға Евгений Аронов тұғадығар. Кенеға Россия хакын төләк тренері Советский Союз потом мастера Иван Николаевич Сипсеп үтіхебетін теддір. Ванна
Evgeny Aronovka butehilge çempiyona Jakuska Korat absoluta çempiyona Nyorgun Çakurov ütühebeten tiyette. Tohon settekeli yahan nahtarga kahulkamis medalya bulcahıga. Almasta minneitten Evgeny Aronov. Onna köksnöt battanı Vitaliy Nikolayev. Sakanyağoy, oğutu üssönyoğoy. Jabilegen haqahirigat samayl bak absoluta şempiyonitan tahar but öng bodda köksnöt babıqı Vitaliy Nikolayev kamsanıqtaq. Baltara minüte qallı. Oyahın barı şempiyonları onna priziotlara nagradlı paratka Arasya onna haqayırın bulağınanından mustaturun 3 minütenden nagradalahın sağlanı. Со счетом 4-2 схватка выиграл и чемпионом первенства Республики Саха-Якутия среди молодежи на призы Николая Захарова-Сакача стал Евгений Аронов, Мирнинский район Улус. Второе место занял Виталий Николаев, Нюрбинский Улус. Бары чемпионнары напереживаттар наградlı парадка Арастия хакайрын булағынан нығар мұстың. Всем чемпионам и призерам собраться под сводом флага по Российской Федерации и Республики Саха-Якутия.
Төхілге бары чемпионерына призиоттара нағаралы парадка бет түргеннік кәлібет. Всем чемпионам и призерам Первенства Республики Саха-Якутия среди молодежи собраться на парад награждения. Парад выводит судья республиканской категории Аял Николаев, Верховный. Раз. Чемпионы и призеры быстро. Калют тугенник. Хака атыр бұббеғі Николай Семенович Захаров хақатча 2 түгінші үйтбек қығыллақ республика үйтбебейіздерігәддері әдеттерін көйілақтарын нағаралағыны сағылы бұд. Түгін
Тыгынчы 906 сеттахаллааққа хақаатча Капка суйата анжыкидзаға тиян Хевескі союз эдеттерігер бастауыт Бехан сеттекелі ұяғанығар сағамы әлбәк Сүйітбе 2-9-9-9 чемпион өттігі атынылан Педестал өттігі үктелігер Хабай әлбәк бехан сеттекеліға үйтбекке бе қостостығыдығар ғайпыт қоппыты олаттары үттік өрігай үктілігі таққан еллері. Бұ ағатча тұғытчыда құшчы салты әттіғаллаққа Хевескі союз әдеттерген бастауыт ұяғына. Маңнайғы местеділла 390 сағын туал бұд жоллақ жықұсқай бұғы Николай Оқылуапқап. Педестал үттік үктілігері. Бачуаттақ 2 местіға үттары қаңылас бұғы Петр Адамов. Бачуаттағы 3 местеділла Жұрапты жылуыта Дамир Яковлев, онна қаңылас ұлығыттаны Жолус Петров. Бұяғын қиылақтары бірістері ұттарар Хақы Республикатыны сүймәндімі командалара әтчілер кейдің директоры, Российский Федерация спортын мастера, 2-6 қағынтар қыдылыбыд, Республиканы роттарын 4 спортивны ойныларын Боргон Сапирижуара, 2-7 сыллаққа Азия қолары Нұруттыр каналарынағы 3 спортивны ойны өрін көміс Пирижуара, ұдықтавыллақ Михаил Дмитриевич Пахомов. Боргон Сапирижуаттары Дамир Явловскай Жолус Петров. 2 местелі Петр Адамов. Онны чемпион қығыл көміс медалі Республика бұйыл күтілгідігер 5 местелі Николай Оқылуапқапқа Жокускай қорат. Чемпионға онны Пирижуаттар кабарыларығары Николай Семенович Захаров хақатчы мешенне анал медалілер, дипломлар тоттарылынылар. Көрін кәбіхін бехан сетті келі ұяғын қайылақтарын оны чемпион Николай Оқылуапқап тренері Прокопий Иванову. Николай Семенович Захаров хақатчы күннен тұстымыд 6-1 келі яғынығар 10-9 тұстымыдығары қайпы қоппып бөғістері 6-1 келеліқтері үтті көрігай үктілігері әңірілалар. Алтуан bir келіға 10-9 чемпион өттік атын ұлла Рахмома олығыттан түріттіқ Артем Слепцов Педестал үттік үктілігері. Бачуатта 2 местен ұлла Чорапчы шылуыта Эдуард Попов. 3 месте атағыстылар әжігені Виктор Яковлев, онда Чорапчы шылуыта Арсен Кононов. Бұяғын қиялақтырға бірістері тұттарары, хақатчы бей көтірәуі бұрата Ойбан Семенович Захаров ден Европа өрін көміс призерін уала Евгений Иванович Захаров. Евгений Иванович Захаров, Европа призера, Хевескі союз уалаттыры чемпионы Ойбан Семенович Захаров уала. 6-1 келі ұяғын қиялақтырғары медаллері тұттарары. Боргон Сапирижуаттар Арсен Кононов Чорапчы, Виктор Яковлев Эжиген. Иккис местелях Эдуард Попов Чорапчылуға. Онна чемпионы дүғатынылла Артем Слепцов 9 топ-топ Чорапчы. Чемпион Артем Слепцовқа хақатча жекеркенені анал бірігі Евгений Иванович Захаров тұттарады.
Haqatça boy ıyahına 6-15 kilede, ondan töherinen 6-12'ge tustarıdı. Eneginin 6-15 kilaga 11 boğustuğunda. Köy bu koput 6-15 kilela olatları üttügük örgöy ükteligeri ağırlarlar. Altın 5 kilo ıyahın naqtarga, haqatça boy ıyahınıgan mağna gemiyesten ılla, engseli koşa tuttan namuluğun böğühü İgari Matveyev. Boşuvatta ekismiyesten ılla, huntaruluğundan Aslan Trofimov. Boron semedalik etekkeske tegistileri anabır attağa Nikolay Spirtyenov, çorapçı suluğda Arsın Kalkayev. 6-5 kilo yankayılı aktırı bir işleri tuttarar, ammalığın Nikolay Semenovic Zakharov, haqatça atınan Oğuz Patinos Kolatın direktörü, Rossiya Spot'un mastırı Dmitri Petrovich Nestoroyev. Altın 5 kilo haqatça boy ıyahınıga çempiyon öttüğü atınılla, engseli koşa tuttan nambığı Igari Matveyev. Biri tuttatta haqatça atınan amma Oğuz Patinos Kolatın direktörü Dmitri Petrovich Nestoroyev. Üttük örgöy ükteliger ağırlarlar setton kile ıyahın kıyılaktıra. Etton kilega çempiyon öttük atınılla çorapçı suluğuta Kirill Mattavskoy. İkkis miyesi atağısta Kirill Doroshkin. Hiç miyesten Allah yorpa enekentey Paparanov. Bu yahın kıyılatları bir işleri tuttarar, haqatır bübbü koşturuttan bir destere, Sovetski Soyuz Spot'un mastırı, Verkhayanska Luhun, Verkhayanska Koratın Boşuvatta Kırızdaniyuna, Sovetski Soyuz Çempionatın ikkide güllak Borgonsa Prijora, Sovetski Soyuz Norvattan Ispatıyatın Borgonsa Prijora, Sovetski Soyuz Kuban Kahayına, Ukrayna hektate güllak şempiyona, Sovetski Soyuz Studiyanların settate güllak şempiyona, Mikhail Vasilyevich Nagovitsyn. Ettonkile Kirill Mattavskoy, Kirill Doroshkin, Onna Enekentey Paparanov. Etton tüetkile ıyahın kıyılaktıra, üttük örgöy ükteligeri taksallar. Etton tüetkile ıyahın kıyılaktıra. Etton tüetkili yahannaqtarga çempiyon öttüğü atınılla Nikolay Taraskay Kubak'ın 17'de tegül ılbıt usaldan uluğun sümeddemi komandatın büğühü Andrei Oremyantsov. Başıvatta ikismiyestinilla çorapçı suluğuta
Mikhail Pavlov. Üç mesada ısta Megahalas Bökahı Yulian Silvestrov. Etton tötkile ayağın kıyılaqtara biristeri tuttarar Olimpiyaskalar bilemler училище директорын сол буячы. Россия сподондар отрикатна кластақ мастера, Россия дедерин чемпиона. Хақадар отыттан аммаңнайгыннан андойду эдеттерин чемпиона. Россия улахан жанын чемпиона. Иван Ябигин birihigар народтырикатна тоннері еккідіғілі чемпиона. Андойду баруан саприжора, андойду кубағын қайына Александр Степанович Кантоев. Ақыр республикатын өксекулі өлікшеятынан Одарыстына премиятын лауреата Александр Степанович Кантоев. Ақыдар отыттаны ам бастығынан андай дедерін чемпионы. Чемпионы Андрей Урумянцев. 2 месtelек Михаил Павлов, 3 месtelек Манчарс Патагиадный чемпионы Юлиан Сильвестров. Эттон 9 киле яһан кыйлактыра, үттүк өрөгөй үктелигер ыгырылалар. Эттон 9 киле яһанга чемпион өттүк атынылла, бүлү олоһуттаны 390 саан толбут жоллақ жекускай быйыл күтөлгөтен тоғылтыстуға улахан жоңа баруан сапиржуара Манчары бахала шүтте бирис батыге адам баруан сапиржуара Араман Николаев. Почуатта 2 месланылла күшті ғылжын бірейінік күтігілләқ аттархана абсолютта чемпионы Юнас Россия төхілгі біржуара Артур Говоров ұс алданылуға. Бұяғын кыйлақтары бірістерін ұттарар Николай Сахаров хақачатынан амма Оғыз Патигнос қолатын директоры ұдықтабыллақ Дмитрий Петрович Нестроев. Чемпион Роман Николаев, 2 месtelек Артур Говоров. Эттон 9 киле ыяғын кыйлақтыра. Николай Семерович Захаров сақатча бұйыл күтілгетені геройдары. Ағуаны 6 киле яғыннақтарға чемпион үттік атынылла. Аха урантыллақтыра утен өскәбет талы таатта бәғі нөркін малы шәйіп. Бұ таққан әлләрі ағуан 6 келі яғын кыйлақтыры. Чемпион үттік атынылла таатта талы бәғі нөркін малы шәйіп. Бачуатта 2 местенілла шұрап түшілуыта ян еғорап. 3 местенілла бәрқаян бәтті бағалай сіліп соп. Бірістерін ұттарары Ақы Республикатын грек-римскай тұстуға сүйбәттемі қамадатын сүрін тренері көңіл тұстуға Российска Федерациялың көміс біржуара Матвей Матвеевич Матвеев. Ағуан 6 келі ұяғын кыйлақтырығар. Көрін көмейін грек-римскай тұстуға Ақырын сүйбәттемі қамадатын сүрін тренері Матвей Матвеев. Москва қораттаны Россия көңіл тұстуға чемпионатын өрін көміс біржуара. Баруан сәпіржуар бәрқаян бәтті бағалай хелімсеп. 2 меселек чұрапты шылуыта ян жөгеріп. Оны чемпион қыл көміс медалі таатта талыыта нөркін малы шепка.
Oroy ayxal boloqtonu Ağuan 6 kilo yağın kayılaqtırıgar. Tağuan 2 kilo yağın güçte vaqta olattıra öttügörgöy ükteligar ıttallar. Tağuan 2 kilo yağın naqtarga haqa herigar kapsagay uyatın atırar ühebili uluhuttan rüydağını pedestali hettügar ıttarı barot pappagay pedestali tükükteligar. Başuatta kismesten Allah haqa herigar tıqayıstıvatın öttügöraqtaq spesialistlerin bilemler Agrarna Texnologiskay Universitettan Sarıal Antonov. Bayağın kıyılı ahtara bilisterin uttara kürektehi sürün sorjiyata Российская Федерация спортом мастера bütün Россияда категория худия Степан Михайлович Искрябин. Чемпион 92 килоға үйәһәбілөттен Марват Баппағай. Иван Николаевич Сипсев иділләчіде. Онна үстүсту мастера Аркадий Прокопьев Шоларов иділләчіде. Сарыл Антонов почетта екесмешті. Весовая категория до 77 килограммов. 97 килограммов. Чемпионом первенства стал в весовой категории 97 килограммов Евгений Аронов, Миннинский район. Почетно второе место занял Виталий Николаев, Дербинский улус. Василий Петрович Нестроев, Российская Федерация спортом мастера, тоғын келі ұяғын қайылақтырғар білістері тұттарар, амма тұстуғыз қолатын еділләчіді. Василий Прокопьевич Нестроев, чемпионы Евгений Аронов Мирный, эккисместілі Виталий Николаев Нюрба. Қаднық бағара күректәхи ғамай ғырқаны яғыннақ бұқатығыттарынан кен тұттар. Өттік үкті, өрігай үктілі ғырғын олалар 105 килоға дері яғыннақ бұғыштар. Ғырқаны яғынға чемпион өттік атын олла 390 сағын тол бұд жоллақ жақускай бұйылғы төхілгеден ұттаттар капсалюта чемпиона Нёркон Чокоров. Бачуатта эккисместе атағыста амма үйінен ереден бұғы Михаил Нестеров. Үш местен ұлла қағылысын ұғыттан ойпан салдатап. Берістерді ұттарар Российская Федерация, Уанна Сақын Республикадан үтеләқ тренері, Советский Союз спортым мастера, Усалтан Уанна Горный ұлыстарын Бачуатта гражданина Иван Николаевич Сипсев. Нёркон Чокоров, Чокускай корат бұйылғы төлгетін Ағдархана абсолюта чемпионы. Николай Захарович Чокоров ола 2-5 сыллақ түрі. 2 местілік 2-4 сыллақ түрі Амматтағы Михаил Нестеров. 3 местілік 2-3 сыллақ түрі Қағалас бұғы ойбан салдатып. Советский Союз Сабиллак күштерін чемпионы Анатолий Петров иділләчіді. Аны білігін, анал біріштенді.
Пьедестал үтүгүктелигери аңырыллар Михаил Нестеров. Amma beqoha süýsüýde beskile örün kömüs bir jora. Михаил Нестеров. Пьедестал үтүгүктелигер Михаил Нестеровка Хакы Республикатын капсагы операциятын толорот. Вице-президент Рихат Афанасьевич Барабанов анал бириха. Михаил Нестеровка Рихат Афанасьевич Барабанов Хакы Республикатын капсагы операциятын вице-президентин анал бириха. Аңырыллары 61 келеға бошуаттай кеснестен олбыт Эдуард Попов чорапчы. Эдуард Поповка Хакы Республикатаны сүймәдді Грек-Римскай түстуға сүймәдді қамататын сүрін тренері Матвей Матвеевич Матвеев анал біріға түс бейті тұттарары. Ағырыллары Петр Адамов Биянсеттекиле өрін көміс бір жора. Петр Адамов амма. Қағалас Петр Адамов. Петр Адамовка Жакускай корат жағалтатын физика культураға онды спортқа управлениетін салаячы Эдуард Васильевич Ефимов анал біріға. Эттуа дикки бегіс кем-кемдейін тұстарын қалай бұд қылабына әкірітер Россия спортын мастера Вячеслав Кирбашап кені. Бұд үйілге атбейтін hodiyata Россия спортын мастера Ануфрий Арзаков. Онна Ирақ үйе әбін үттен кәлі hodiyalabıд Аял Николаев пьедестал үттікөктелеген ыңырылалар түйілге бүт hodiyalара. Аял Николаев. Онна Ануфрий Арзаков. Келлерге күрәктәһи кылавна hodiyata Россия спортын мастера Степан Михайлович Скрябин анал бириштери тоттарар. Мананы Николай Семенович Захаров Хакача биригер республика шүйтпе билдиргәттери эдеттерини кагылтыстыга төһүлгәтә кемөктәләр. Әйе хабар едігар жолхор күні барабыд, бұқа барығытын кәләнігер сарқылақ саға жылынан күнді дұғыттары. Кәләр сылға хақатчығы барақсан, хет туам түрәбіді хет туам 5 сылын өріләқтік бәледі әқпід. Анығызғы көші қадері күнді дұғыттар.